Assalamualaikum қызай ұрпақтары. Біз бүгін Қоскеншек туралы зерттеулер жүргіземіз. Кісілермен сұхбаттар жасаймыз, Қоскеншектің зиратына барамыз, көптеген ақпараттар жинайтын боламыз. Енді арнамызға жазылыңыздар, қоңыраушаны басыңыздар, әрқашан біз шығарған видеолардан, кескіндерден көрмей қалмаңыздар. Бәрін көріңіздер, желілес кескіндеріміз, бір-бірімен қатысы бар. Мынау өзіміздің ұрумен қатысы бар деп, соның бір дерегі болсын деп ізденіп жатырмыз. Сондықтан да қолдап қуаттай отырыңыздар. Арнаға жазылыңыздар. Қолдарыңыздан келгенше басқа ұрпақтарымызға тарқатыңыздар. Барлығымыз шындықты іздейік. Бағана керекті мағлұматтарды табатын болайық. Қажетті ақпараттар бәлкім іздеуден табылатын болар. Біз Қоскеншектің зираты деген зиратқа кетіп бара жатырмыз. Ауылдан 8 шақырым дедіңіз бе? Сондай жер деген. Біздің көлігіміз ол жерге баруға жарамай деген. Сондықтан басқа көлікпен кетіп бара жатырмыз міне. Ауылдан 8 шақырым жерде. Міне Тарқанаға машинасын айдап шықты. Осы машинаменен қазір біз анау таудың етегіне қарай кетіп бара жатырмыз. Осы таудың етегіне барамыз. Қоскеншектің зираты деген зиратқа барамыз. Соған бар сүреміз. Қар қалың бұл жақта. Бағанағы жалаңаш көл жақта қар жоқ екен. Мына жақта қар бар екен. Қар қалың екен қырға қарай. Міне анау асфальт жол. Содан өтіп кеттік міне қырға қарай. Ой. Қар бір 30 санты бар ма? 30 санты болу керек, Қар 30 санты қалыңдықта қар бар екен бұл жерде. Алакөлдің Көктұма деген ауылы. Мына жақ тіпті қалың сияқты мына жағы. Қалыңдап кетті ғой. Анау отырған не нәрсе? Атты адамның ар жағына келе жатыр. Мал бағатын жер, мал бар ма әзір сонда жерде? Жоқ, көктем күзде қалай? Бар біраз мал ұстайды. Жақындап қалдық. Менен барасың? Сөнген ала сумен арасында ана. Мына тұрған емес ол. Міне екеуі тұр. Сол ғой. Анау төбешіге? Екеуі. Ауылға қайтасыңдар ма? Қайтамыз. Мен де сөйлемей кеттім оны. Онда сөйлемей кеттім. Мына жерде мал баққаныңыз қанша жыл болды аға? 6-7 жыл болды. 6-7 жыл ма? Мен мал бағуды өзімізді мен шықпал ғана ғой. Орталықтың стрижкасы ғой. Иә. Көктұмада тұрасыз ғой? Иә, Көктұма. Қанша жыл болды тұрғаныңызға? 55 жыл. Енді ана Қоскеншектің зираты туралы не білесіз? Оның әңгімесі бар ғой. Иә. Мен социалда бар әкем бар, әкемнің інісі. Иә. Яна, кім? Вот міне сол ұсақсы біле. Ол қыз қайда тұрады? Социалда тұрады. Социал деген осы жерден ұзақ па? Міне жерде бір ауыл бар екен. Үй бар екен. Оңға бұрыласың осы жерден. Бір машина жатыр. Оңға дейді. Оңға дейді, оңға. Солға ма? Міне солға. Оңға деп айттыңыз ғой. Мына жерде міне қоралар бар екен. Мен құтадым ғой сізді. Ақырын алдаға жүріп қайтарып берейік. Мына сайдан ағып ататын су бар ғой, аға? Су бар, аз бір екі ай өтесің сол суға. Аз ғана ма? Иә, аз. Жоқ. Бір құлақ. Е, мен ауылдың ма. Ебі шығып тұр кішкене. Мен неге дейін барып қайттым Шағырайға дейін. Кеше тыныш болған е? Бүгін шығып. Алдың оны қатты болды ғой. Жарайды енді өздеріңіз білесіздер. Мен барып келдім бір машинамен барып қайттым. Шағырайға барып келдім. Қызайдың бір жігіттері келген ғой соның. Жерден қалай жүр? Тік жүр. Міне тік жүр. Міне машинаның жолымен жүре бер жағымен. О.
Bunu kaçkama değil mi? Bunlar yer gücü var adamlar koyacak. Жарайды. Сен жоға сосын звондаймын. Мына жерде су бар екен. Звондаймын сосын иә мен машинада кірдім. Міне, ағылыққа су. Бір қолақ су келеді екен ана жаққа. Ойбай. Мына жолдармен біздің машина қайтып келеді. Осы жол барады ғой, иә? Не осы жол барады. Мына жер деген Bu kuruyun traktörü var. Bu ağaçtan. асты жар. Мынау не зираттар? O bir yerde ziyaret. Ziyaret köp bulay bir yerde. Ha? Qancha zirat бар мөлшермен? Мына жақтан бәрі егіліп жар болып кеткен екен, е? Mına yerde bir ağıl болған. Bloklarga qazып. Қайсы мына төменде болып па? Мына жақта ол болған екен, е? Кезінде қанша семей отырған дейді, аға? Қанша семей отырған дейді о жаққа? Küm biledi bunu? Yol var o ostan 4-5 қасыр бұрын ғой. 4-5 ғасыр бұрынғы болған ауыл дейсіз ба? Ол біздің әкесі көрдім ана. 5 ғасыр болса, 5 ғасыр дегеніңіз осы 15 ат емес па? Соны айтам. Аға. Әкеңіздің әкесі қайда ол кезде? Арғай 15 ата. Ол енді тарихтан айтылып қояды ғой, бәлем. Қайда жол мен сөйлеп ұрып келе жатырмыз айтты. Төмен, дұрыс. Төмендеп жүретін сияқтысыз былай. Сөйтіп ғой, әлемнің ізі бар өзі. Бар екен міне бір. Әлем бір видеосын жіберіп кетті, шығасыз ғой, оны Ол алды бұл. Ол кісілер немене қасқыр атып жүр ма сонда мына жаққа келіп? Қосқеншектің зираты деген зират. Осы екен. Төбешік деген. Аяқ жаға жазық. Үрдек сағын көрдің ме? Қабақ. Мына жер қабақты. Қабақтан шықсаң онда ары қарай болмайды. Міне жатыр. Ой, мына жерде бір ізі жатыр. Ай, шыға алмайсың ғой. Ойбай. Айғақ па? Өсіре қойасаш. Жоқ, Қыста жүрген жоқ қой машина. Мына жерден әрі қазан шықтық. Бар жақтан таулар көрініп жатыр. әлім ағамның жебе жүрген жерде мен де жүріп көрейін деген. Оны қатты жолмен жүреді. Қоскеншектің зираты деген зират осы екен. Кісі зираттар бар. Міне Қоскеншектің зираты деген зират осы екен. Ай мынау үлкен екен, е? Ха. Үлкен қып жинаған екен. Өте ары ма тарихы? Міне тасқа топырақты араластырып отырып салынған екен. Жалпақ тас. Tastың өзің қайдан әкеліп десеңсің? Тас мына тода бар шығар? Ой, жақын Тура мынандай тас кесіп көп жүрді. Ha? Тура мынандай тас кесіп көп жүрді. Мынандай тас кесіп кетесіз ба? кезігеді ана. Қалел отыр ғой, ана үйшік. Содан кезігеді. Сол жақтан әкелген банда. Сол бір жерден әкелген мүмкін. Мынандай жалпақтап қойыпты. Жалпақ тас екен. Міне зираттың мына жақтарын қар үріліп тастайды екен. Қайсы мына ана зираттар дейсіз бар жағында жатқандар? Мына арзандағаны көрдің бе? Кішігірім нені? Мыналар, зираттар, бұл жерде екі адам емес көп екен ғой мына жерде жатқан кісілер, бір ауыл болған ғой тегі. Мына жақтарда да бар деңізші, онда қардың астында жатыр деңіз. Міне
Қос Келіншектің зираты деген зират осы екен. Мына жақ тау нейді? Мына жақ тау нейді? Сіңірлі, үлкен сіңірлі дейді мына жерде. Үлкен сіңірлі дейм арғы тауды? Иә, мына арғы тау. Оның кейін ар жақтан кіші сіңірлі дейді. Кіші сіңірлі. Оның ар жағын Тігасу дейді. Тігасу. Оның ар жағын Бақай дейді. Оның ар жағын Қараөлті болса кете береді. Енді мына жақшы, мына жақ. Мына жақта анау биік Қаратауды не дейді, арғы? Бұл Қаратау бұл Чапанның несі ғой. Чапансай дейді. Мына ананың үсті Барби дейді. Мынаның үстін. Текше бар ғой, текшеңіз, иә. Содан былай қарай Чапан дейді. Чапан дейді. Ананың ар жағына сіңірлі. Не? Жаманттың ар жағын неме дейді әлгі? Ол өзі Глинканың жері. Иә. Енді мынаның үстінде қандай ауылдар бар? Бұның ардағына Глинка бар, Дерзім бар. Содан кейін жаңағы ары қарай Андреевкаға қосылады, Қабанбайға қосылады. Қабанбайға қосылады. Барғанша бір 5-6 ауыл бар деңізші. Ең үлкен ауылда баны қанша семья тұрады дедіңіздер? Тоғжайлау. Қанша тұрады Тоғжайлауда? Көп ие, бір 1000 семья тұрады шығар ие. 1000 семья? Тоғжайлау ана неде ғой, бар еді олай. Талай бар. 1000 семья бар десе? Шаралдан көп мүлде тау. Төбеді ғой. Текше. Осындай жерге орналасқан екен міне, орналасқан жері. Түнде барау айтып. Қос Келіншек. Жай анандай қарапайым адам зират емес ме? Жоқ, мына қарапайым емес. Ол жай қарапайым адам бүйтіп ананы бәленбай жерден тас әкеліп мынандай үлкен зират жасамайды. Мына тастар қай жерін тас дейсіз? Бұл анау Бұл енді ана қара шоқтасты көрдің бе? Арғы қара шоқ. Оның астында мынандай тастар бар. Ана арғы шоқының астында, е? Мөлшермен қанша километрдей жер? 2 километр бар ғой? 2-3 километр бар, е? 2-3 километр бар, е? Сол кезде көлік те жоқ. Е. Соны көрдің бе? Немен әкелген Не, мына тастар? Осындай жалпақ тастар. Бұл анау жерде Қаратаудың астында со жақта бар дейді. Со жақтан 2-3 километрдей жерде. Со жердегі тауда бар дейді осы тастар. Енді бұл зират. Тасы 3 километр жерден әкелінген. Сосын зиратты үлкен қып қойған. Топырақ қосып, осылай топырақпенен арасында тұрғызып отырып үлкен қылған екен. Енді мынау неше жылдар болды, мынау төмендегені болу керек. Бірақ маңайындағы зираттың бәрі жер болып кеткен. Міне жерде бір зират жатыр, қарасақ ана жерде бір жатыр, анау жерде бір зират жатыр. Міне тастардан өзі белгілі болып тұр. Енді осы екі Қос Келіншектің зираты деген зират негізі биік екен. Неше жыл өтсе де осы егілмеген, бәлкім осыдан да биік болғанда бұл зират деп айтуға болатын шығар. Биіктігі қанша? Бір 2,5 метр бар мынаның биіктігі? 2,5 метр бар. Мынау 2 метр екен, мынау 2 метр екен. Мына жақта 2,5 метр екен. Енді негізі қаланған тағаны мынау ғой міне. Андаған анау әлі. Тура осы. Иә. Тегінде қаланған таған осы міне, осыдан бұлай айланып, бұлай жүріп. Өз белгілі болып тұр, е? Бұл осыдан бұлай шошақ болған, содан құлай. Мына тастар түскен төмен қарай, е? Түскен. Мына сияқты реттеп қалаған ғой. Асылы реттеп қаланғандар расында, е. Мына сол бұлай ғана қойып, ана тасты қойып, тастың үстіне топырақтан салып отырып, бүйтіп көтеріп алып жүрген не? Сол үшін жалпақ тас. Құдыққа қарап жүрсіз. Сияқты ғой. Ал енді бір Құран оқып жеріңіз. Қай жерде? Анау жаққа таманнан барып оқимыз ғой дейме? Сәл алысырақ. Иә. Ал дәке оқып жеріңіз. Әр су сайсайды. Жаңа үлкен су бағана мысалы. Ол жаманты ма? Сіз айтып отырсыз ғой мысалы, Қос Келіншек суға ағып өлген келіншек екен деп. Ол жаманты қаққан, жаман. Ол арда ғой сонда. Жаманты деген өзен. Ол осы зират тұрған жерден қанша шақырым жерде? 4-5 шақырым жерде, е? Алакөлге қарай, немнеге қарай? Шорғылға қарай? 4-5 шақырым жерде екен ол. Бағана су. Жерден бағана шыға алмай барып бір әрең шықтық, е? Вай. Қалдың мәшінесі қой ба? Анау арада бағана өткен үйіміз тұр. Үнемі жерлерде жол қиын екен. Асты жар. Сел жүріп. Тарқанды машинасы болмаған болса
Biz mына жерден өте алмайды екенбіз. Oyuncular çıkıp herkes. Қар қалыңса мына сен атпен жүре алмайсың енді. Мына жақ жар. Қиялап қиябеттен келе жатырмыз. Судың аңғары. Жар. Ғой енді келер. Біз қазір қайта бір қайтсақ сол міне көп көрім жол болып қалады. Жолдар деген. Көктемде қой қырқатын жерім. Burun değil. Орталық қой қырқатын. бұрын бүрілдеп тұрған еді ғой. Анау күткі. Қай жерде? Ана жер оғандаға салады кесіне қолдығы қойды. Көктем ауылы. О, не жатыр көктем ауылы. Біз зиратқа барып, қайта ауылға қайтып келе жатырмыз. Оған бірдеңе тұрғызу керек қой. Аты жөніңіз кім болады? Аты жөнім Тұрар Сәлімжан деген. Тұрар Сәлімжан. Фамилияңыз Сәлімжан ғой? Фамилиям Сәлімжан. Руыңыз қай рудан болады? Руым Қарагерей. Қарагерей ішінде Байғана деген табымыз бар, руымыз кішкене. Біз мен Қытайдан 1991 жылы, 93 жылы екі рет өкімет арқылы өтіп келген осы жаққа келіп аралап қайтып. Содан 95-тен кейін барып, өзім бірнеше келіп қайтып жүрдім. Сонда әкемнің айтқан бұрында айтып жүрген. Сол кезден әкем 100 жасқа асқан кезі болатын. 102-ге келіп қайтыс болды. Өзім әлі 80-ге таяқ болдым. 77-те. Аз қаттырақ айта аласыз ба ата? Жақындырақ отырмыз. Жақындырақ тұрмын. Телевизордың дауысы аттап жатыр ғой деймін. Әзір сол 80-ге таяқ болдым. Әкем сол кезде 102-ге келіп қайтыс болды. Сонда сізде Қытайдан келгенсіз ба? Сонда 95-ші жылы? Қытайдан келгем. Осы 95-ші жылы? 95 емес, мен 2007-де келдім. 2007-де ма? Өзім келіп жүргем. Өзім келіп қайтып жүргем сол жақтан. Bir жақта ағайын туыстарға. Әкеңіз Қытай жақта тұрған ғой? Әкем Қытай жақта тұрған. Ертеде барған ғой. Сонымен сол кісінің айтуы енді ол кісі осы 1901 жылы туылған адам ғой. 1901 жылы туылған адам, жылмен жасты болатын. Сонда сол кісінің айтқан, мен бір-екі ай алдында бір-екі рет өкімет арқылы келдім дедім ғой. Одан кейін өзім келіп жүрдім. Сонда әкемнің айтқаны мынау Түржібадан өткеннен кейін Жалаңашкөл деген көл бар. Сол Жалаңашкөлде Шағырай Сыбанбай деген Қызайдың екі мықты атасының зираты бар. Бұрын қойылған сол жерге. Біз Шағырай Сыбанбай. Шағырай Сыбанбай деген. Сол кісінің зираты бар, екеуі де қасиетті адамдар. Бұрын біз сол жерде мал менен отырғанда, ана қыстаудан түсіп көктеуге қой қоздатқанға келгенде бір мал айтып сойып, Құран оқимыз ылғи. Өйтпесек, ана Сыбанбайдың жыланперісі бір адам зиратының ішінде қалың чоқ қамыс бар, бір топ шыққан соның іші көгерім болып жатады жыланға. Әгер Құран оқытпасақ, малды баудай түсіреді. Жылан қырып кететін болды ғой мал. Енді келіп бір мал айтып сойып, Құран оқытсақ, бір малға тиіспейді. Ол сондай қасиетті адамдар. Сен енді өткеніңде сол ана Жалаңашкөлге таяғанда Қызылғайын деген жер бар, сол жерде сөзшілердің зираты бар. Соған түсіп, басына барып Құран оқып өтіп балам деп сөйтті. Жарайды деп мен 95 жыл өткен сөреге келіп ар жағынан мәшінемен келіп түсіп Құран оқып бері қартай өттім.
Сонда ана әкемнің айтқан Әкеңіз, аға. Әкеңіз осы Қазақстанда туған адам ғой сонда. Қазақстан туған адам бұрын. Қай жылдар кеткен Қытайға? 30 жылдар бар. 30 жылдар Қытай жаққа кеткен, е? Онда 33-34-те. 33 жасында кеткен екен ғой осы жерден, е? Ашаршылықта, е. Кейін мына қызылдардың қуғын сүргеніне ұшырап, ашаршылықта соны өткен адам ғой. Ол кісі қай жерде туып өскен екен? Осы мына Көктұмада, осы аралықта жүрген адамдар ғой, ұсталды мекенде. Осы маңайда туып өскен адам, е? Туып өскен адам, е. Біздің Алкөл әкеміздің зираттары бар, мына Қалымбай деген жерде. Е. Соның бәрін айтқан сол кісі. Енді айта беріңіз бағана, келе жатып немене қылдыңыз? Сөз жүгі. Бұрын мына осы Жетісуды Қызай атаның ұрпағы мекендеген Қызай жері дейтін бұрын дейді. Осы Жетісуды. Кейін ақырын жылжып ауа. Мына жақтан адамдар көбейген сайын, сол Қызай атамыздың ұрпағы ауа мына лег өтіп кетті. Қытайдың Іле деген жеріне. Қызай анамыздың ісі. Қызай анамыздың. Есі. Леге тамам барып сол жақты мекендеп қалды. Олар сол жаққа өткеніне міне 300 жыл болды. Бұрынғы мекен осы оған. Дейбитті ғой өксі. Мен ана сұрайым ғой, ана Жағырай Сыбанбай деген Қызайдың атасы осы Қызайлар жерлеген бе бұл жерді? Қалай десем сонда бұрын Қызай жерлеген. Өстіп кейін Қызайды мына жақтан елдер көбейген сайын, ар жағынан бір қатай теуіп ел көбейген сайын Қызай атамыз, анамыз малды болады, сол малға қаратай жерді көбірек елеміз деп, лайлеге арты өтіп кеткен көп. Олар сол жақты мекендеген 3 жыл болды. Дейді, 3 жыл болды, 3 ғасыр өтті дейді. Сонымен мына жерде Көктұманың бас жағында Қоскеліншек деген жер бар. Екі төбеде 2 келіншекті қойған. Қоскеліншек деген не деймін ғой, не Қоскеліншек атанған. Десе мұны бер жағында Жамантаның өзен деген өзен бар. 5 шақырым ба сондай? 5 шақырым жерде. Одан көп па? Жамантаның өзенінің 2 жағында бұрын мал менен ел отырады. Соны отырғанда солана 2 келіншектің екеуі бір ұрудың қызы деді. Руын кім екенін айтқан жоқ? Руын кім екенін айтқан жоқ. Екеуі бір ұрудың қызы дейді. Сонда екеуі ойнап жүріп кішкене күнде 4-5 жастағы күннен бастап ойнап жүріп тіл шыққаннан кейін екеумізді ер жетсек, екеумізді бой жеткен болсақ, екеуміз бір ауылға барсақ, бөлек кетпей, екеуміз бір ауылға барсақ, бір ауылдың жігітіне, сон екеуміз ауыр аяқ болып, 2 бала тапсақ, сол 2 бала Омырауда жүргенде, мұна өзеннің ар жағында бір той болып, сол тойға барсақ, тойға барып қайтқанда, өзен тасып кетіп, өзеннен суға кетіп, екеуміз малтып бір жерден әрең шықсақ, 2 баламыз бірдей суға кетіп қас екеумізінде. Соның бер жақта түйесі бар екен сол кезде. Пайда болып тұрған бір ақ түйесі бар екен бір қыздың. Ақ түйенің ботасы да суға кетіп қаса. Сонсын ақ түйе өзенді өрлеп құлдап боздап жүгірсе, екеуміз де 2 баламыз жоқтап, ақ түйемен қосылып үшеуміз өзенді өрлеп құлдап жоқтасақ. Деп айтады екен кішкене күннен тартып дейді. Соны үлкендер қанша ұрысса да қоймайды екен дейді. Айтпаңдар мұны. Мынауың жақсы сөз емес, жаңа сөз десе, 2 бала қоймайды дейді айтып. 4-5 жас кез бала. 4-5 жас кезде. Сонсын бұны бұл енді амал жоқ қоймады деп соны балалар ержет кейін той жасайды ғой. Той жасап екеуі де бірінге бірін айтқанындай бір той болып, сол тойға барып қайтқанда өзен тасып, содан атпенен өзеннен өтіп келе жатқанда суға кетіп екеуі де. Бұл кезде балалар бар ма екен? Екеуі де балалы болыпты, бір балалы. Бір баласы бар. Бір баласы бар. Соның өзен тасып екеуінің де бір баласы суға кетіп, жаңағы үйдің қасында байлап қойған түйенің ботасы да суға кетіп. Сонсын екеуі өрлеп құлдап өзенде шырқырап баласын іздеп екеуі жүгіреді екен. Алда ақ түйе боздап жүгіреді екен өзенде өрлеп құлдап ботасы кетіп қалған. Сонсын бұны көріп отырып бір домбырашадан бар екен, асқан домбырашы екен сол кезде. Сонда Қоскеліншек деп сол адам домбыраға күй түсірген дейді. Қоскеліншектің зары деп. Соны ол кезде бір
молда жаңағы домбырашы адам, ол сол кезде өтіп кеткен адам, оның кім екенін де білмейміз, атын да білмейміз, бірақ сол кезде сөйтіп домбыраға күй қылып түсірген екен, кейін соны кейіндеп кейбір домбырашылар шертіп жүретін дейді, Қоскеліншектің зары деп. Қоскеліншектің зары деген күй болған ол. Деп ғана әкеміз айтты, сонымен екеуінде соның бер жағындағы екеуі қатар жазсын деп екі төбеге әкеліп қойған екеуі. Енді ол екі зират өте үлкен ғой. Басқа зираттың бәрі жерге шөгіп кеткен, екі зират шөкпеген, оны қалай сонша үлкен қылып салған? Барып көрдік. Мүмкін енді ауқатты адамдардың ұрпағы болу керек. Ауқатты адамдардың? Ауқатты адамдардың ұрпағы болу керек. Мен барып көрмедім, бірақ сыртынан көрдім әкем. Айтқан қарасам расында зират тұр. Иә. Әрбір өткенде байқадым. Үлкен екен, оны біз көрдік. 2,5 метр екен біреусінің биіктігі. Енді ол кезінде одан да биік болған сияқты. Мүмкін. Қасындағы басқа зираттардың бәрі шөгіп кеткен екен. 5-6 ғасыр болған зираттар ғой, бері болғанда. Сонда сол әкеңіз солай айтқан кезде оның қай жылдар, қанша заман болғандығынан айтты ма? Ол бәлен жыл болды деп айтқан жоқ ол кісі. Бірақ сондай болған, сол үлкендерден естиміз. Жағындай болып, тағы екі қыз сөйтіп айтып, сол айтқанымдай болыпты деп, соны айтты. Енді оларда бекер адам емес қой, аузына Құдай салды, мен ана қызды кішкене күннен бастап сөйтіп айтады екен деп сөйтті. Сонда бұрын осы жерде мына Қызай анамыздың ұрпағы екен деген. Енді анау Шағырайдың зиратына барып қайттық, Шағырай бабаның зиратына барып. Енді қойыпты. Ол енді мына өзеннің жағасына қарай саздау жерге орналасқан сияқты қалың шидің арасына. Ол неге сазды жерге қойылды екен сол кездерде? Ол кезде мына не қырға қарай қоймай? Не? Оны сендер олай ойламаңдар. Ол кезде халықты кішкене ауқат малды не болғанменен мына техника жағы мына өнеркәсіп дамымаған кез ғой. Иә. Сондықтан мына өлген адамдарды қай жерде су болса суға жақын қой. Жаңа зират соғу үшін су керек қой. Иә. Суды алыстан тасып әкелетін ол кезде дүң жоқ. Мысалы су құйып алатын. Енді оны үлкен ыдыстар да жоқ. Қазақ тұлып дейді. Иә. Тұлып жасап алады ешкінің терісінен дебеден тегіп. Сонымен ақын азаздап тасып әкеліп зираттар тұрғызады ғой. Сондықтан бұрынғы зираттардың көбі мына өзендердің жағасында болады. Үлкен сулардың қасында болады. Ата енді біз барып көрсек ол таспен қаланған ғой, ол топырақ ештеме істетпеген ғой, таспен жиналған зират екен ғой. Екеуі де бай адам дейді ол кісілер. Таспен кезінде жылқының жал құйрығыменен орамағып тасқалап, орамағып соққан дейді. Жылқының жал құйрығы былай өтілдеп шығып тұратын дейді. Оның бәрі тозып жоғалды ғой әзір. Сіздің әкеміз көргеннің өзінде сол жүрген кездің өзінен салсаң 100 жылдан асып кетті ғой. Сол кезде әкеміз айтады, жылқының жал құйрығы неден шығып тұратын қалаған тастан деп. Одан тозып бәрі құлақ болды. Енді сол таспен қаланғанын айтып тұрмыз, егер топырақпен қалайтын болса, бағанағындай бірдем жасайтын болса одан, онда суға жақын деп айтсақ болатын еді. Таспен неге үйтті? Одан кейін ол тас өзен жағасында тас жоқ қой. Тастың бәрін қырдан әкелді ғой, таудан. Таудан тасып әкелді ғой тастың бәрін мысалы. Ода қаншама еңбек. Өзен жағасында малда тастар болу керек. Бұл жағда тау жақын ғой, сөйлен әкеледі. Иә. Өзбен артып чанаға салып, баяғы чанамен сүйреп әкеле салып. Анау жылқының жал құйрығын топырақпенен араластырып барып самаса олар тас ұстамайды ғой, түсіп қалады. Құр жал құйрықтың өзін салып тас қаласа ол тұра ма, тұрмайды ғой. Иә. Соның кезінде сумен топырақпен араластырып салған нәрсе. Енді сол Жалаңаш көлден былай қарай өткен кезде, арғы бетке өткен кезде, сол жақта бір сол топырақтан кірпіш жасап соққан бір зираттар бар дейді ғой. Хабарыңыз бар ма? Көрмедім де, хабарым да жоқ. Одан хабарым жоқ. Енді сол екі зиратты айтты. Қызай ананың зираты туралы білесіз ба? Әкеңіз айтушы ма еді? Қызай ана бәлен жерде қайтқан деп. Жоқ, оны айтқан жоқ. Онда айтқан жоқ. Онда айтқан жоқ. Қай жерде қайтыс болды. Тек қана Қызайлар өмір сүрген өшірді деп айтады негіз. Тек қана Қызай мекендеген бұрын. Иә. Деп соны айтты. Олар сан жаққа қалғалы 300 жыл болды ме деп. Сол көздің өзінде 300 жыл болды деп айтатын дейсіз ба? Екеуі де ауқатты, мықты адамдар сөйтіп жылқының жал құйрығымен араластырып соққан зиратын дегенде мен сұрайын ба кісілер. Сонда Қызайдың мықты батыр, бай адамдары болса, Қызайдың мекені әзір ана іле жақта. Иә.
Сол жаққа неге қоймаған, жүргенеге әкеп қойған деймін ғой, сонда айтқаны ғой, бұл Қызай атамыздың, Қызай анамыздың ұрпағы бұрын осы жақты мекендеген. Осы мына Жетісудың бәрі солардың мекен ата мекені бұрын. Сондықтан Қызай анамыздың бұрынғы ұрпақтары бәрі осы Жетісуда. Жетісуда болған. Ана жаққа барғандар кейін мына 3 жыл болып қалды, 3 ғасыр болып қалды. Мына леге өткеніне. Иә. Содан бері қарай сол жақты мекендеп жатыр. Мынау бұрын бәрі сол Қызай анамыздың ұрпағын мекендеген жері деді ғой Жетісу. Еміне Қызай тауы деген бұрын тау болған дейді. Ол туралы білмейсіз ба? Үлкеніңіз айтып қойшы ма еді? Оны білмедім. Білмейсіз? Сұрағым жоқ енді. Иә. Соны Жағырай Сабанбайдың зиратынан о жылы мен сол осы жаққа келгеннен кейін бір ана жаққа өтіп Бұратылардың аяғында бір Тақия деген жері бар Жаңа аудандық. Сол Жаңа ауданында бір той болып соған шақырып біреу сөзге барсам сөздерің секілді бір екі жігіт. Иә. Келіп осы жаққа өткелі тұр екен, тұржыбаға келіп жүктерін әкеп қойып, машинамен бір 2 күн тоқтап тұрыңдар деп айтты деп, сол тойған адамға жақын екен. Солар барып сол жерде кезігіп. Осындай әңгімелесіп отырғанда сөзден сөз жоқ. Осы неден өткенде, тұржыбадан өткенде біздің бір екі атамыздың зираты бар деп, кейін сөзді еміс естиміз енді. Бірақ қай жерде екенін айтпайды, ешкім қайда екенін білмейді деп сөйлеп біріне бір әңгімелесіп отырды. Сосын ол жігіттер сені қайда барасыңдар десеміз, Қазақстан кетпейміз. Иә. Жайшамыз, көшіп бара жатырмыз. Көліктеріміздің бәрі Тұржыбада тоқтап тұрып, 2-3 күннен кейін өтесіңдер дейді. Содан өтеді. Мен сол Қазақстандан мен сенен бұрын көшіп барып ағам. Иә. Барғаннан кейін мені таптыңыз, мен айтып берейін. Иә. Деп сөйтем, ойбай аға болады, ондай болса білсеңіз, мен білемін зиратын кісілердің. Дедім, ойбай аға мен барғаннан кейін барам. Деп сізді де жарайды деп отырдық. Сонда бір келдік аға. Көшіп өттік, бір арада келдік. Сол атамыздың зиратын көрсетсеңіз. Соның кейін сол зиратты көрсетіп. Ол жігіттер қай жақта тұрады екен? Ол жігіттер осы мына Көктемде тұрған сол кезде. Кейін қайда кетті білмеймін. Аттары кім екенін білмейсіз ба? Атын да білмеймін. Атын сұрап өп сөзді ұмытып қалыптым. Иә. Рахмет ата. Көп рахмет, көп жасаңыз. Жақсы. Мәліметіңізге рахмет. Жарайды. Жөніңіз кім болады? Аты жөніңіз кім болады? Менің атым Ақмежан. Мейжан Тілес. Ақмежан дейсіз ба? Иә, Ақмежан. Мына жігіттер келіпті. Алматыдан. Бұл Қызайдың зиратын іздеп жүр екен. Кімнің? Қызайдың зиратын. О, Қызай де. Сонан кейін мына мен толық айтып болайын. Бұл жерде Қоскөншек бар ғой мына? Иә. Қоскөншекті Өмірхан Ақсақал Қызайдың зираты деп біреулерге айтып жіберіпті. Иә. Ол Қоскөншектің тарихын сіз жақсы біледі деп, соны сізге алып келіп отырмын екі жігіт. Қоскөншектің Қызайдың зиратын жақта. Мына Тоқтай жақта. Қоскөншек ол мына жамандың суына кеткен адам. Мен де сөйтіп естіп солай айтып отырмын. Қоскөншек өзі суына кеткен адам. Апалы сіңілі екі адам. Апалы сіңілі Қоскөншек. Суға кеткен дейсіз ба? Мына жаңа өздері солай серт жасаған көрінеді ғой. Түйеміз боздап тұрса, бұтасы боздап тұрса, біз суға кетіп баламыз іздеп істеп деген сонда бір әңгіме бар. Қоскөншек. Қалай дейсің? Қоскөншек деген ат белгілі ғой. Екі адам деген сөз ғой. Екі әйел деген сөз, иә. Екі әйел. Апалы сіңілі екі әйел. Апалы сіңілі екі әйел Қоскөншек. Бейті бар ғой жерде. Білесің ғой бейті. Жақа тұрыңыз. Ол енді, ол gençектер қай рудың gençектері екен сонда? Білесіз ба, қай рудың адамдары екен? Ерте заманда болған. Ha? Қоскөншектен ерте заманда болған адам. Ерте заманда? Олар өздері уәдесі солай екен. Иә. Баламыз суға кетіп қалып, екеуміз аралап жасақ, ботамыз өліп, түйен ботасы өліп, ботамыз әке боздап тұрса, өзімізді аралап лап тұрсақ деген Қоскөншек деген бейті бар ғой жерде, көрінбесе.
Қоскөжек бейт біресі бұл. Сонда екеуін бір жерге қойған ба? Бір зират па екеуі? Жоқ, екі бөлек екі зират па? Екі бөлек, е? Ертеде болған дейсіз ба? Ол қай рудық екені белгісіз. Енді Құдай зират арау. қай жер дейсіз? Мына Жалаңаш көл бар ғой, көл. Жалаңаш көл. Ем жанды бір бейт бар, тастан жасаған. Сол Құдайдың зираты дейді. Жалаңаш көлдің қасында дейсіз ба? Жалаңаш көл жақта. Қамыстың арасында деген зират па? Құдайдың зираты. Жалаңаш көл жақта. Шағырай деген зират емес па? Шағырай дегені? Шалғай? Шағырай деген кісінің зираты деген емес па? Ең бір кімнің аты Құдай дейді, Құдай. Шағырай де. Иә. Шағырайдың зиратының басында жаңа үй сап қойған. Үй сап қойған. Ол да сол Жалаңаш көлдің шетінде бар. Жалаңаш көлдің қасында тұр. Иә. Сол жерде бірнеше неткен нелер бар. Тастан қалаған зираттар көп ол жерде. Оны көп ешкім біле бермейді. Иә. Біз білмейміз, соны сонда керек. Бірақ бір Қызай жігіттер келіп, Шағырай біздің бабамыз арғатасы Қызай деп, сонда үй сап кеткен екен. Үйі бар ғой қасында. Үйі бар қасында. Сіз айтып тұрған Қызай зираты деген сол үйдің қасындағы зиратты айтасыз ғой сіз, е? Қызай зират деп. Ол бұл жақта анша көп ештеңе жоқ. Мен ана Жарбұлақ дейді міне. Иә. Көлдің ар жағы. Иә. Жарбұлақтан бері қарай мен Арасанға барғанда, қайта қайтқанда көлдің жағалап жай жол бар. Асфальт емес. Иә. Мына жағы шабындық болады. Сол жерде бірнеше 5-6 зираттар бар. Иә. Мен ана кімге де айтқам, мына аты кім еді аңға? Доктор деймін мен. Әлдешбек дегенсі. Әлдешбек? Иә. Сол кісіге де айтқам. Міне сол жаққа барсаң, сен Қызайдың мүмкін үйлерін табасың деп. Ол зираттарды қазір атай ма сондай? Қызай зират деп атай ма? Зират деп атамайды, ешкім көп жақшылығы білмейді. Кімдікі екенін де ұқпайды, ешкім. Ол ертеде болған, бірақ барлығы ескіше салынған домалақ зираттар. Домалақ, анау топырақтан салған ғой, е? Топырақтан салған, жаңағы қылменен, ешкінің қылменен, жылқының қылменен араластырып отырып салған зираттар. О да зираттар негізі анау топырақты кірпіш қып жасап салған ба? Топырақты кірпіш қып барып жасап салған ба? Топырақты домалақтап, ана қылға орап, соны түйіп салған. Домалақтап, е? Ешкінің қылы жылқының ерті толымен жасайды. Сонымен жасайды, бұрынғылар ерті. Енді жасағанда, мысалы бағана домалақтап жасағаны бар, соны кірпіш қып құйып барып, төртбұрыш қып барып. Домбақ дейді ғой, қазақ домалақтап алып, соны жасайды, сонымен жасаған. Мөлшермен қанша зират бар дейсіз ол жерде? Ол жағалай жүрсең бір 5-6 зират бар. 5-6 зират, е? Ауылдың аты не еді? Жазғыш, ауылдың атын? Жоқ, Жалаңаш көл емес. Жалаңаш көлдің ар жағында. Жалаңаш көлмен жүрсең, иә. Ана застап бар. Иә. Застап бар. Иә. Одан өткеннен кейін, ана трасқа шықпай. Иә. Мына жағындағы жай жолмен жүреді. Иә. Елдер шөп шабатын, жазда ететін жай жолдары бар. Иә. Сонымен жағалап жүрсең, бұрын Жарбұлақтың аяғы 120 мың қойы болып тұрғанда, соның бар жағалап аттардың баз болған. Иә. Соның енді сол жерде зираттар. Енді онан бері қарай бәленбай жыл болды. Жарбұлақ ауылы ғой қазір ол жер, е? Жарбұлақ. Оны білетін адамдардың көбі қайтыс болып кетті. Жастарға көп ештеңе керек жоқ. Иә. Мен қайта қайтқанда соған интересовать етіп, ешқандай жазу да жоқ, бәлен де жоқ, не де жоқ. Енді кейіннен бірдеңе қоймасам, оны көргенмен оншақты жыласып кетті. Онан бері қарай енді кім не жағы қойды, кім бірдеңе қойды, оны мен білмеймін. Иә. Рахмет ата. Содан тексеп жазасың демеймін? Жоқ, біз Қызай деген ру боламыз, Қызайдың ұрпағымыз. Енді анамыздың зиратын іздеп таппай жүрміз. Қызайдың ұрпағы екенсің? Иә, сол анамыздың зираты осы жақта деп, бір ағамыз сол жақтан немене қан анау. Бағана Қоскенчек дегеннің зиратын сөйтіп айта деген. Иә. Соны соған ізден салып келгенбіз ғой. Ол кімнің зираты, не қылған зират? Шынымен Қызайдың зираты ма? Енді сіздер білесіздер ғой, бала күннен осы жерде отырсаңыздар білесіздер оны. Жалаңаш көл берінде жалаңаш. Иә, білеміз. Бір тас бар. Иә. Қызайдың зираты деп білесіз екен. Қызайдың зираты деп, е? Өз жерде қанша зират бар осы Жалаңаш көлдің қасында? Қатар тас пен зираттар бар дедіңіз ғой? Ол жерде бірнеше зират бар. Иә. Қатар тас пен үйіп жағаласаң, иә.
Рахмет. Тоқта. Мына достық дейміз ғой. Соның қай жағы? Мына жағы ма? Мына тоқта деген осы траспен жүре берсең. Иә. Соның алдыңнан тоқта өзен деген өзен кезген. Иә. Соған жетпей, көпірге жетпей, мына оң қолың жағындағы бұрылады. Иә. Аны сайын, көн сайын. Иә. Тоқта дейді. Тоқта дейді? Тоқта деген... Тоқта тауы деген бар емес па? Оны мен былай естігем. Тоқта дегенде Қабанбай 16 жасында Есенбай, Есенаман ағасы Есенбайды өлтіріп кетіп, қалмақтар. Сөйлерде келгенде Есенбай есінде садақтың оғы тиіп, сөйлерде жатқан екен дейді. Соны артын қуып барғанда, сонда 16 жастағы бала адуынды садақты жұлып алғанда, Есенбай өліп кетті. Жұлмаса бір-екі ауыз сөзге келетін еді. Сонан кейін сол жерде тоқта деп, ана Есенбай ағайлағын ғой, тоқта деп, атпен шауып келе шыққан адамға тоқта деп. Содан тоқтадан естіген. Ол аңыз енді. Қабанбай тұсында? Қабанбайдың тұсында. Ал енді мына сол тоқтаның мына жағында Қабанбайға ескеріс орнатқан. Ескерісте Қабанбайдың туы несі, мен барғанымда, бір жыл барғанымда Қабанбайдың туы жығылып қалған екен. Жел қатты болып, оны тұрғызып сүйеп кеткен мен. Енді ол жерде жаңа аңырақай шайқасы болған. Мына жағында үлкен жазық. Аңырақай шайқасы болған. Сонда айтады аңыз, 30 мың қалмақ өлген, 10 мың Қабанбайдың солдат өлген сөйлейді. Сондай аңырақай шайқас болғанда, атақты шайқас болған. 40 мың кісі өлген дейсіз ғой шайқаста. Сондай шайқас болған. Бағана Тоқта өзені дедіңіз, сол Тоқта өзенінің басы Тоқта тауы деп аталады ғой. Тоқта тауы деп сайдың ішіне кірсең, енді сол кішкене оң қолыңды алып жүрсең, біраз қатап жүргеннен кейін мына жағында үлкен зират тұр. Әлгі Қызайдың нелері, Қызайдың жігіттері ескеріп қойып кеткен сол жерге. Онда көресің. Кімнің зират деп қойып кеттік олар? Оны енді мен білмеймін. Тоқта дегеніміз мына шекараға кетеді ғой. Қазір жүк өтіп жатқан. Соның ар жағы ма жоқ, бер жағы ма? Достыққа жетпей, достыққа ары қарай 30 шақырым бар. Солтүстік жағы ма, оңтүстік жағы ма? Мына жақ қой, мына жақ. Тау жақ, мына тау. Мына тау, мынаны. Мына жағы, мына жағында туған. Мына Алатау жағы дегенсіз ғой? Алатау жағы. Тоқтатауды, Алатаудың. Алатау жағын Тоқтатау дейді. Ені барлық оның ар жағы? Барлық мына жағында, Иә. Ол арғы жағы тауы. Барлық тау, бұлай бекет, Алатау, жамбыл онысынан бітет, Алатау. Енді, Тоқтатауы Қабанбай тұсында аталды дейік. Ол Қабанбайдан бұрын кім не деп аталды екен, ол туралы аңыз жоқ па? Бейбәлім ол, ешкім ештеңе деп айтпайды. Оны білетін адамдардың барлығы жоқ. Қабанбайдан бұрын... Мен ол естіген аңызым. Оны нақ ешкім басып бүйтіп айтамайды. Бірақ... Енді ол Қабанбайдан бұрын да аталған шығар, онды... Белгісіз бірақ ел аузындағы бағана аңыз әңгіме. Енді 1691 жылы Қабанбай туған, 1700 жаңағы 69 жылы қайтыс болды осы. 78 жасында. Ал енді... Ол Қабанбайдың 16 жасында аталды десеңіз 1669 жылы... Қай жыл туды? 1691 жылы туған. 91 туылса, оған 16-ны қосыңыз. 16-ны қосқанда 91... 1707 жылы болады. 1707 жылы Тоқта деп аталған деп тұрсыздар ғой сонда, Ал одан да бұрын аталған, ол адамдар болған ғой. Одан да бұрын мүмкін аталған шығар. Менің естіген аңызым ол. Жарайды. Сол Қызай зират деген сөз жерді ғана естіңіз ғой. Қызай тауы деген жер естіп көрген жоқсыз ба? Қызай тауын естіген жоқ. Қызайдың бейті деген жер естіген ба? Жаныш көлдің жағада тас құлап жатқан. Сол жерде енді ұшақта ол Қызай анамның зираты жоқ болса, міне ұшақтан көрген.
Ботамойнақ деген жерді естіп көрмедіңіз бе? Ботамойнақ деген жер? Ботамойнақ? Иә. Ботамойнақ деген жер жоқ бұлақтар. Жоқ па? Талғарда. Ол енді Алматыда ғой. Осы жақта еді. Талғарда барсаң, мына жол өзенге қарай шығады. Бұрын птица ферма болған. Иә. Сонымен сайды өрлесең, енді орыстар бабен күрек дейді. Немшегі сияқты болып тұрады. Қазақша Ботамойнақ. Енді мына Үшарал бар ғой. Үшаралдан арғай қарасаңыз, ар жағында, ар жағында бір тау жатады ғой, тағы бір қара тау. Сайхан тау. Сайхан тау деп айтамыз сол тауды? Сайхан тау деп атайды. Ол өзі қай жерге дейін созылып барады ар жағы? Сайхан, үлкен Сайхан, бала Сайхан деп екі Сайхан. Иә. Мына үлкен Сайханы Шіре деген жер бар. Шіре деген ана үлкен не болып, кейінгі кездер керуендер жүрген кезде ол кісі мына Лепсиден азық анамына тартады екен арба керегермен. Иә. Сонда Шіре апаның сол кезде Шіре десең үлкен жер ат тұр Шіреде. Бір жақ шеті ғана құлаған. Иә. Кейіннен біреулер келіп соны жасап ескерткіш орнатып кетіпті. Шіре деген ғана су бар, тұма бар. Шіре деген апаның зираты болды ма сонда? Апаның зираты. Ол өзі қасиет сондай, мына қолын сүтке салса, үйіп қалады екен. Сондай қасиет адам болған. Соныменен соны басып, ана станция Лепсиге кредорда деген. Өгіз арбаменен жаңағы елдер бидайын еккен несін, басқасын көкөресін алып апарып, станция Лепсиге апарып, қайта-қайтқанда жаңағы азық-түліктерін өздеріне керекті күндегі киім-кешектерін алып қайтады екен. Сол кезде станция Лепси дегені болған екен. Сонда прямой құммен жүреді. Ана тау станция Лепсиге дейін бара ма сонда тау? Станция Лепсиге дейін бармайды. Станция Лепсиге мына Мәриям деген жер бар. Ар жағында. Сол Мәриямды басып, станция Лепсиге қарай ана трассаға қарай шығып, соңғы кетеді. Соңын тоқтайды? Қабылбайды нағаты Ерасыл. Ерасыл, иә. Онан наға бір қабан соғылған ғой дейді. Сосын қабан қатар кетті. Анау екіншісі үлкені қай жаққа қарай барады? Үлкені сол айтып тұрмын, ана Шіре деген жер бар, сол жерде тұма бар, соңғы жерге тоқтайды. Одан ары қарай бала Сайхан дейді. Төбе болып кетеді. Оның ар жағы құмға араласып кетеді құм. Ол жерде бірнеше нелер айтады, сарғымның құмы дейді, үш жалдың құмы, ірге құм дейді. Сөйтіп ар жағында ауыл бар, Арқарал деген. О жақта тағы немене таулар бар тағы? О жақта ар жағында Қаратау деген тау бар. Қаратау, е? Ол Ақтоғаймен ұштасып жатыр. Ақтоғаймен. Қаратаудың мына ар жағында, Қаратаудың біткен жерінде үлкен тұма бар. Ол сол тұмада қазір Бауыржан Оспановтың 20 мың жылқысы жатыр. Үлкен тұма дегеніміз бастау ғой, е? Бастау, жерден шығып. Жерден су шығып ататын бастау, е? Лепсай жайлап жағы ғой ол. Иә. Енді бұлай Лепсіден бұлай қарай Көктерек деген жер бар ма еді? Сол жаққа қарай немене деген таулар бар тағы? Ол жақта енді басқа тауларды мен білмеймін. Қызқаш деген бір тау бар екен ғой? Қызқаш. Қызқаш? Қызқаш дейді, Қышқаш дейді екен, Қызқаш дейді екен. Оны естімедім. Жалпы осы таулардың бәрін сол Қызқаш деп атай ма? Біріктіріп. Барлықтау деді, мұн жағын Алатау дейді ғой. Ондай естіген жоқпын мен. Алатау, ал жамбыл облысынан бітеді. Мұн жақ Барлықтау дейді. Бұлай енді бір тарихты мен еткен осы жерде жазған бір мұғалым осы жерде ана кім деген Жеңіс деген мұғалым болды ғой. Үшаралдың жігіті мына. Соның бір жазғанын мен оқыдым. Сонда мына Сайхан тауы 1504 жылдары ма сол уақыттарда Сайхуан деген Қытай тұрыпты жүрді. Сайхуан деген Қытай. Сайхуан деген Қытай тұрыпты. Сонда соның атына атылған кейіннен Сайхан болды. Ал енді мына біздің мына жаңа келесіздер ғой, көпеден өттіңдер ғой. Бұл Жаманты деген өзеніміз бар бұл жерде. Бұл жерде жаңа моңғолдар болған дейді. Яма деген ешкі деген сөз моңғолша. Сол мынаның басының барлығы ешкі болған. Тәу ешкі болған ғой. Содан яма деп ешкіні яма дейді екен. Сонан кейін біз қазақ бұрылып Жаманты қойғанбыз.
Ол аңыздар көп. Жамантын өзен деген бары Қоскеншек ағып бөлетін өзен ба? Жамант деген міне осы жерде міне былай айтсаң мына тура жүретін болсаң 5-ақ шақырым бізге. Қоскеншек ағып бөлді деген өзеннің аты не? Сол Жамант өзен. Сол Жамант өзен де? Сол Жамант өзен ағып бөлді. Иә. Өзен арманы солай екен. Бұны кімнен естідіңіз ата? Қоскеншек естідім енді Қоскеншек бейті бар де тастан ет. Иә. Жоқ, соны ағып өлгені аңыздар, иә? Бала күніңізден естіп келесіз ғой? Өздері аңыздар солай екен ғой. Отамыз боздап тұрсақ, баламыз суға кетсе біз арлап тұрсақ деген аңыздар бар екен. Жарайды ата, рахмет. Ата, аты жөніңіз кім болады? Шаймаран болады, Есбратов Шаймаран. Шаймардан, е? Шаймаран. Шаймаран, е? Шаймаран. Руыңыз? Руымыз Тоқпақ. Қазақ. Тоқпақ? Тоқпақ ішінде тасы деген тасының ішінде мамыр деген кісі. Осында тұрғаныңызға қанша жыл болды? Мен 62-ден бері сөйлеймін. 62-ден бері? Бұл өз ауыл осы 62-де ғана құрылды ма? Сонда? Жоқ, одан да бұрын болған ғой. Енді мынау қыр жақта бір Қоскеншектің бейті деген бар екен ғой, зират. Мынау төбенің түбінде бар. Төбенің түбінде тауға қарай. Екі зират. Сол туралы не айтасыз? Бір екі зират бар екен. Бұл қалай солай бұл? Қоскеншектің зираты деп қалай аталып қалды екен, білесіз ба? Қоскеншек дегенде, ол екі келіншек енді былай далада не теріп жүреді ғой. Сонан сол жерге шыққанда жай түсіп өлген екен екі. Жай түсіп өлген дей ма? Иә. Аяғай. Иә. Сол түсіп өлген екен. Сонысын сол жерге қойған екен екеуін. Қоскеншек деп аталған екен. Қырдан сонда немене бүлдірген бірдеме теріп жүргенде ма? Жоқ, енді ана төбе ғой. Иә. Шығып енді былай жүргенде ғой енді бірдеме жасап жүрмекен. Жай түсіп өлген дейді. Ол енді қайсы рудың қыздары екені белгілі ма? Ой, білмеймін енді. Ол енді ерте заманда. Ерте заманда болды ғой ол. Бізден бұрын. 100-200-150 жыл болған шығар ондай адамдар ғой. 150 жыл болған шығар дейсіз ба? Арғы болған адамдар ғой ол. Мына кісінің әкелерінің арғы тұсында болған нәрсе. Иә. Енді ол тұста, енді ол жерге жерленді деген сөз осы маңайда ел болды деген сөз ғой ол кезде. Бәрінде ел болды ғой, бәрі ел болды ғой. Қазақтың бәрі осы көктерде жүреді ғой. Баға бейінті көп. Иә. Қызайдың бейті деген естіп көрген жоқсыздар ма? Қызай бейті деген. Бар ол, естиміз де бар. Қай жақта ол Қызай бейті? Ол Тоқтаның ішінде. Тоқтаның? Тоқта деген мына Тұржыға қарата жүретін, соның ішінде, соны зерттеп жүрді ғой осы, бертін келгенше бір, осы ауылда бір Қызай жігіт келген. Иә. Сол қандай екен деп сол жігіт зерттеген. Өмірхан аға ма? Өмірханың, Ол Жарбұлақ жақтан табылыпты деп еді ғой. Жарбұлақ жақтан дейсіз ба? Ол анау Жалаңаш көлдің маңайында деген сол ма? Жалаңаш көлдің маңайында. Бері жағында да зират бар. Бірақ көңістер қосқан ағалар бар. Жалаңаш көлдің маңайындағы Шағырайдың бейті дейді оны. Шағырайдың бейті дейді? Шағырайдың бейті деген анау кіреберісте, Қызылқайынға кіреберістегі Жаман алманың бер жағында Шағырайдың бейті дейді. Шағырайдан Қызай ба екен, Қызай ғой деймін. Қызай деп естуімізді. Қызайдың өзінің бейті екен дегенді? Қызай деген елдің, қай ру екен енді кім біледі балам. Қызай деген бір ел ғой. Иә. Соны ана біздің ана мына кісінің әкесі өте көп зерек адам болады, соны көп зерттейтін сол. Иә. Зират сондай ескі бұрынғының нелерін. Ол кісілер енді бұрын кетіп батып. Сонда мен енді естіп отырам ғой енді кісілердің енді. Иә. Сонда айтып отырады. Шағырайдың бейті дейді, солар Қызылқайынның шетінде. Соны ар жағында қандай зират бар.
Тағы қандай зираттарды айтып отырушы еді? Қайтем жалғыз Өнері зираттың несінде шайымды қайнатып береді. Көп зираттың бер жағында бір зират болған бізге енді бір күмбез. Иә. Иә, иә. Ол Екеумізгенің мына жерде бір күмбез зират болды ғой, Жаймыран мына көп зираттың бер жағында. Мұна ма? Иә, мына көп зират бер жағында бір күмбез зират болды ғой, бізге енді сендер де білетін шығарсыңдар, Смағұл. Кімнің зираты деді оны Құдай ау. Бұл жерде Қызай апаның зират дегенде ешкім айтқан жоқ. Әзір енді оны тақып қойып таба алмай жүр. Қызай руынан Иә. жаңағы Қызай руы, Қызай деген сол осы жақтың бәрінде сол Қызайлар болған көрінеді. Бұрын болған. Сондай нақ Қызай апаның зират деген жоқ бұл жақта. Иә, иә, иә. Ол мен көп жерде араладым, көрдім, Иә, иә. бірақ онда естіген жоқпын. Мен Жанахмет Ақсақалды 6 жыл тарттым, осы жердің осы окопының иесі болған, ақсақал болған. Иә. Марқұм Топыран Торы қайтыс болды. Иә. Сол кісіден көп нәрсені білетін. Иә. Ол Ол кісінің мен онда сол кісінің айтқанын мен естіген жоқпын. Мынау Бәленбай Бәленбай руы Қызай, Бәленбайдың зираты деп айтатын. Иә. Бірақ Қызай ананың зираты деп ешкім айтқан жоқ. Ешкім айтқан жоқ. Міне мына кісілерде бұны естіп, осы жердің адамдары міне. Бәленбай жыл мал бағып, сонымен бірге жүрген адамдар міне. Иә, иә. Ана жаңа Қосбөлшегінде де мына кісі міне талай өзі атпен барып тұрып аралаған адамдар. Иә, иә. Енді оны Қызай ананың зираты деп ешкім айтып көрген жоқ дейсіз ешкім ғой. айтқан жоқ. Бірақ Қызай руының зираттары бар дейсіздер ғой. Айдың бар енді. Мен өзім міне мына кісілердің бар 60-70 жыл болып қалды осы жерде тұрғаным. Мен өзім 51 жыл болды міне тұрғаныма. Иә. Мен естіген жоқпын. Мен жасым мен 75-ке келді. Иә. Мен естіген жоқпын. Енді анау Жалаңаш көл жақтағылар сол Қызайдың зираттары екен дегенді қашаннан бастап естідіңіздер? Ол енді Қызайдікі дегенді бұрын ешкім Қызайды іздеп зерттеген ешкім жоқ болатын. Иә. Осы мына ар жақтан келген адамдар Қызайлар келгеннен кейін барып, Бәленбай жерде біздің бабамыз бар екен, бәлен жерде біздің туғанымыз бар екен деп, солар ғана нетіп жүр. Басқа ешкім жерде Қызайдікі мынау біз Қызайдың біздің бабамыздың жері дегенді мен естіген жоқпын. Ана Қызай зираттары дегенде де бұрын естіп көрген жоқсыздар ғой, иә? Кейін ғана естіп жүрсіздер. Кейін ғана. Қызай зираты деп нақтылай айтпайды ол. Жарайды, рахмет онда. Бұрын бекен деген ғой, Қызай бұрын бекен деген. Иә, иә. Дейді ғой енді, көңді кісілер айтып отырады. 1810 жылдар мекен деген дейді. Негіз бір 200 жылдың маңайында. Сол көздерде бір мекендепті деген бір сөзі бар. Иә, сол. Бұл жерде сол. Онан кейін беріп халық өзі мекен деген. Өз ұрудағы зираттары бар. Мына кісідікі тағы бір жерде, тағы бір жерде. Рахмет онда. Нақ Қызайдікі деп баса білетін ешкім жоқ. Жоқ. Анау ертеде, сол 200 жылдың мөлшерінде болған дүние. Осы бір 20 жыл, 25 жылдай болды ма, арасы осында 20 жылдың ішінде уақытта осы Қызайлардың зиратын іздейтін адамдар көбейді. Иә. Қызай жеріне мына Қытайда Қызай деген ел болады. Иә. Олар көп халық. Солар зерттеп баяғы енді естіп баяғы тапсақ, соған ескерткіш қойсақ деп Өмірхан деген мына жерде Қоранмен жігіт сөйтіп. Кішкене қозғалды, сол уақытта қанашын әкесі бар. Бірақ нақтылы айтпады ол. Бірақ сол кісі оны айтқан жоқ дейді оны. Жоқ, ешкім айтқан естіген жоқ. Мен де естіген жоқ осы. Осы Өмірхан айту бір осындай соған жақтан келгенде сөйтіп біздің зираты екен, біздің ата бабамызды келген деп айтты да, оны сол нені айтып жүріп тоқтанып. Өзіңде бір аузындағы. Бір жігіттер келіп ескі сұрын атып, тоқтануы жаңа айттым ғой, тоқтануында. Соған сөйтіп жүрді, оран басқа. Рахмет. Аға, аты жөніңіз кім болады? Ағитов Смағұл Смайылханұлы. Руыңыз? Руым Мәмбет. Мәмбет руы. Мәмбет ішінде өмірмін. Өмір. Осы Көктұмада тұрғанымызға қанша уақыт болды дедіңіз? 51 жыл болды. 51 жыл болды, қай жылдары келдім дедіңіз? 70 жылы келдім. 70 жылы келдіңіз. Осы Көктұманы қай жылдары құрылған ауыл? Көктұма
бұрын Красный Октябрь деген колхоз болған. Онан кейіннен 65 жылы совхоз болып ауысты. Көктұма совхоз болып. Сол кезде бір Көктұма деп аталды ғой, Көктұма деп аталды. Олан бұрын Красный Октябрь деген мына несі орталығы мына жерде станция Көктұма дейді. Соның жағында Октябрь деген колхоз болған. Стричканың орны бар ғой. Сол үлкен ауыл болған. Сол Октябрь колхозы болған. Сол колхозда кеп кейіннен көшіріп осында кеп Көктұма совхозын жасады. Ол кезде мұнда құрылыс жоқ, Бұл жерде құрылыс бар. Орыстар тұратын. Орыстар тұратын. Енді осы жердегі ауылдың ең алғашқы тағандары, мысалы ауылдың құрылғандағы ең алғашқы үйлер қай кезде салынды мөлшермен? Ең алғашқы үйдің мына 3-4 көше көлге кетіп қалды. Көлге кетіп қалды. Көлге кетіп қалды. Клубта болған, неде болған, мектепте болған, ескі, оның барлығы көлге кетті. Көл көтеріліп келе жатыр ма не сонда? Көл көтеріліп келе жатыр жақында. Жылына жаңағы 4 метр, 5 метр жер көлге кетеді. Мәссаған. Күзді күні, соның көктемде кетеді. Жер жібіген кезде. Жазда қайта қалпына келеді. Жазды күні көл толқиды да арқайға өзі қайтады. Өзі қайтады, Соның кейін күзді күні қайтадан толқып, өзінің несіне келеді. Көл деген сол. Енді осында тұрған екенсіз. Өзіңіз қай жерде тудың дедіңіз? Мен негізі Қытайда туғам. Қытайда туғасыз? Қытайдан 56 жылы келгенбіз біз. 56 жылы. Бұл жерден осы жерде оқыдық. Жеттік. Енді мына жақтағы таулаттарын айтыңызшы енді. Мына Тоқта тауы жақта қандай таулар бар? Тоқта тауының мына жақ... Селтіден бастап. Енді ол жаңағы жоңғар іске барата дейді. Мына барлық... Жоңғар қақпасы дейміз ғой қазақша айтқанда. Қазақша айтқанда жоңғар қақпасы дейміз ғой. Жоңғар қақпасы. Соның мына барлық тау барып сүйіріп барып өтеді де, мына Алатау мына жақтан кеп береді де, мына екеуі былай кеп тұрады. Мынаны жоңғар қақпасы дейді. Екеуінің ортасын жоңғар қақпасы деп айтамыз. Соның ар жағында Қызылтұз деген көл бар. Қызылтұз. Қытайдың жерінде ғой ол? Қытайдың жерінде. Бер жағы белгілі Алашонкөл дейді ана Қытайдікі. Оның бер жағында біздің өзіміздің достық. Достық, Онан бұлай қарай міне Селте деп атайды. Сонда Тоқта тауынан бері қарай Селте деген тау бар дейсіз ғой? Ар жағында. Оның кейін Тоқта. Соның кейін мына енді Жабық дейді. Жабық деген, Жабық мына жайлау. Жайлау. Онда кісілер жазда отырады дедіңіз ғой? Жазда күзді күні мына қыста күні қыстама мына сол Жабықтың сілемі. Ол жерге барғаннан кейін мыналар біледі. Бірнеше атамалар болады. Оның бәрін атай беретін несі жоқ. Жабықтан арғай неме деген жерлер бар арғай кететін? Жайлаулықтар. Қыстау Сарбөктер деген жер бар. Сарбөктер деген, Сарбөктер дейді. Ақши деген жерде менің осы совхоздың отделениесі болған. Бұрын. Қазір бірақ семья тұрады, лесниктер тұрады. Енді мына қазір тауды жайлаулықты айттық қой. Ол ары қарай созылып қай жерге дейін барады? Қай созылуға дейін барады? Міне ары қарай созылғанда бұл ана Қытаймен ұштасып жатыр. Арқангергеннің тура сол жақта. Соғыс болған 14 салатты қырған Арқангерген деген. Осы жақта міне. Мынау Ырғайты өзен деген өзен бар. Ырғайтының басы жаңағы Үпінің өзені дейді. Үпінің өзені, сол өзеннің ар жақ беті жаңағы Арқангерген. Арқангерген дейді, Мыңтеке дейді, Сандықтас дейді. Сондай бірнеше адам, Сарбөктер дейді. Байсиық деген жер бар. Оның кейін анау Алтыбай, оның кейін не? Ой. Бергі ана Мамайқанда қыстайтын жердің Қарымбажон дейді. Қарымбажонның мына жағында Саргер дейді. Сол жайлау жаңағы.
Так сол жерде сулар бері қарай ағып келеді ғой, мына Алакөлге қарай. Бері қарай ағып, мына Ырғайты деген өзенге қосылады. Ырғайты деген өзенге қосылады, Ырғайты деген үлкен өзен. Жаңағы Көпенің өзені деген бірнеше сайдың ішінде Есимас дейді, оны енді атай берсең аттары көп. Қазақ әрбір жерге оны ат қойып алады өзі. Жеріне қарап. Мүмкін болса соларды атап кетсеңіз енді. Қай қандай аттары бар енді. Жабықтың несінде сол жайлауда Ожайлау деген жер бар. Ожайлау Липсі жаққа бара ма сонда? Жоқ. Мына жердің өзінде мынандай таумен келеді де. Еріктіғұл, Бегайдар деген жер бар. Сарымсақты деген жайлаулар бар. Ар жағын Қарыңгүр дейді. Қарыңгүрдің ар жағын кім бар? Аспанқора дейді. Аспанқора. Содан айдап тершінге түседі ғой сол дейді. Аспанқора? Ар жағы айдан Ожайлаудан айдап тершінге. Тершінге түседі. Ожайлаудан айдап құлай қарай мына. Шатыр, Қотыр деген жерлер бар. Мына Глиновка дейді, мына жақта ауыл бар. Ауыл бар. Соның үстіңгі жағын Шатыр, Қотыр, Бесбақан деген. Оның ар жағын Көкмойын дейді. Көкмойын. Көкмойынмен ұштасып, ана нелердің Қабанбайдан ауылынан бірақ шығады. Қабанбай ауылынан бірақ шығады, Енді осы жақтан Қытай жаққа асып кетуге болады ғой мына жайлауықтардан ағай. Қытайға асып түсуге бола ма ағай? Қытайдың мына ең бір несі, жаңағы газет айтып отыр ғой телевизорден. Мына Арқан Кергенің бұрыннан келе жатқан Тропина. Тропина деген білесің бе? Жоқ. Ол жаңағы ескі жол аңырап атқан Қытаймен екі наркотик тартатын жол екен. Бір асу бар дейсіз ғой сонда. Мына жерде мына Тақиялы деген жер бар, мына аттың бер жағында. Сол жерден бірақ шығады екен. Содан сол Арқан Керген ол өмір бақи жабылмаған жер екен. Бұл жерде заставта болмаған, тек қана жазды күні ғана барып солдаттар тұрады екен. Қыста да аса беруге бола ма сонда? Қыста да аса беруге бола ма? Қыста да аса береді. Тропинка ғой, аса береді. Онда. Немене ғой? Арқан Керген деп не үшін аталған сонда? Енді оны жағын мен айта алмаймын. Арқан Керген деп не үшін аталған? Ежелден солай аталып келе жатыр ғой. Ежелден келе жатқан нәрсе. Енді Арқан Керген деген мүмкін бер жағында ана Сарыгер дедік қой. Сарыгерден мен айланып Үпінің өзеніне түстім атпенен. Аңғарап жүріп. Сонда бұрын ертеде елдер Қытайға қашқанда салған жол дейді. Жол жаңағы түйені артады ғой қазақ екі жақ тең тұрып. Сонда мына бұрма жол салған. Түйенің несін теңді қақпайтындай. Тең қақпайтындай. Ол енді былай бір 1,5 метр, 2 метрде ені бар дейсіз ғой, ойып тұрып салған жолды. Бұлай бүйтіп береді, бір тазы берді, қайтадан бұлай. Бүйтіп соған жол бар. Сол Үпінің өзені деген өзен бар, сол өзенге бірақ сөйді екен. Біз енді аңғарап жүріп барған дегеніміз, ол баяғыда ол. Бақаймен өттіңіз? Бақаймен өттік қой, жайлаудан? Ана жоқ, сана Сарыгер бар ғой. Сендердің барған жайлаудың ар жағынан Сарыгер дейді ғой. Жаманкөңгейдің. Жаманкөңгейдің теріс дейді ғой сонда. Науалы Шарбақтың. Науалы Шарбақты дейді. Ана Науалы Шарбақтың өзенінің өзінен ат өтелмейді. Көктемде ат өтелмейді. Көктемде тасиды ғой. Қардың суы еріп. Үлкен су келеді деңіз. Енді бұл жақта таулар бітті ғой. Барлық жақтаншы. Барлық жақтан мен айтамайым. Мен ана неге бардым. Арасанға бардым. Соның ар жағында бір 3-4 километр жүргеннен кейін застава. Заставтан кейін ол арқалай ешкім жүргізбейді. Нейтральный полоса. Жарамашкөл жатыр, трасты шетте. Жарамашкөлдің арқай заставтардан өткізбейді арқай. Шекара өткізбейді. Енді ол барлық тау былай қарай жайылып жатыр емес па? Барлық тауын айтып отырмын ғой, міне былай қарай жайылып жатыр. Сол жаңағы сіз мен айтып отырған Арасанның ден сол барлық тауына қарай өтеді. Ар жағын Тастемір дейді. Оның қарай Қытайдың жері. Қытайдың жері. Тастемір застап деген, Бұрған застап деген застап бар, Тастемір застап деген застап. Енді мына Мақаншы жақтардағы таулардың аттары неме деп аталады?
Мақаншы жақтың тауы бұл енді Тарбағатай тауы дейді. Тарбағатай тауы, иә. Тарбағатай тауы. Тарбағатайдың бер жақ беті жаңағы Мақаншы Мақаншы үржарлар тұра ма? Иә. Ар жақ беті Аршалы дейді, Ақсуат дейді. Ақсуат, иә. Сондай дейді. Ақсуатта 1845-1850 жылдарда бір кітаптарда бар. Сол жерде біздің бабаларымыз сол жақтан келіп қоныстанған екен. Байыс би деген кісі сонда келіп, Ақсуат деген жерде Боғас деген өзен бар. Боғас деген. Боғас деген, Сонда жұт болатын болғаннан кейін жылқының тезегін жинаған екен. Сонан үйіп, мая қып тұрып жылқының тезегін жинапсан ғой. Бай жылқысы көп. Содан төрт не келіп, арабтар, дін таратушы арабтар. Солар келіп, Байыс биге ақсақал, bizim bir aranız benim, yani жылқыңызды biz жылы жаққа барып бағып келейік. 9 қабат қып тобылғыдан қора шапты. 1000 еркек қызыл қойы бар екен. Соны қамап, балаларым қай уақытта келесіңдер дегенде, мына 9 қабат бітіп, біткенде біз келеміз деген екен. Ол Тоқтар Қожа деген адам емес пе? Сол Тоқтар Қожа біздің бабамыз. Тоқтар Қожа сіздің бабаңыз. Мақтапбайдың күйеуі ғой. Мақтапбайдың күйеуі. Ал енді соны аман есен келгеннен кейін, сонда Байыс би сұраған екен, не сұрайсыңдар қарағым деп. Алып келгеннен кейін. Енді қазақтың мал көз қызығы ғой. Күнде атағашқа бір саршымсақ біткен торғайлар болады ғой. Сол бір күні қараса, сол саршымсақ торғай отыр екен дейді. Балаларым келеді екен ғой деп. Екі күннен кейін сабаларын артып, биесін құлындатып, сиырын бұзаулатып келген екен дейді. Онда не қалайсыз дегенде, біздің мақта анамызды сұрапты. Енді қараңыз, байыстар сол кезде сол жерді мекендеген ғой. Сол жерді мекендеген. Ол Ақсуатты мекендеген сол жылдары. Ал енді қарайық. Сонда Тоқтар Қожа жылқыны қай жаққа апарып қыстатып келген? Енді ол беймәлім, оңтүстік жаққа алып, жылы жаққа апарып. Енді ол Ақсуаттан жылы жаққа апару деген оңай нәрсе емес қой. Онан кейін ол төлдеді, құлындады, келесі жылында қайта құлындағанда айдап келу деген ол жол көтере ма соншалықты жермен оңтүстіктен мысалы? Оңтүстіктен Ақсуатқа дейін қанша шақырым болады енді? 1500-2000 шақырым қай жерге апарды, қайда бақты, ол беймәлім. Мүмкін мына Арқарының ар жағында Ақтоғай деген жер бар. Жаңа айттым ғой, Қаратау деді. Қаратаудың мына жағында Ақтоғай. Ақтоғайдың ар жағы Іргеқұм деген үлкен құм болады. Лепсі жақта ма сонда? Санс Лепсіге дейін. Сол аралықта, Балқашқа дейін. Екі ортақ, анау саяқ дейді, сол жерде масқара құм болады. Мүмкін сол құмдардың ішіне апарып. Ол жерде қыстады, қайда білесің? Енді мен оқығанда бір аңызда Тоқтатауына келіп қыстапты дейді. Тоқтатауының қысы қандай болады? Тоқтатауының ана ішіне барса жылы болады. Міне мыналар отыр ғой. Ар жағына Сарбөктерге баратын болса, ол жақсы болады. Бірақ Сарбөктер жылқыға орын болмайды. Жылқыға орын болмай ма? Дағандай көп жылқыға орын болмайды. Енді мен оқыған кезінде, оны кітаптан оқыдым. Сол кезде Тоқтар Қожа бағана байыстың жылқысын айдап келіп, сонда бағана қолына ағаш бітудің қазы жасап, жерге қағып бардық деп айтады екен. Жерге кірмеген жерге тоқтаған жоқпыз. Жерге кірген жерге тоқтадық. Сонда Тоқтатауына келіп, сол жерге келіп қыстан шығардық. Содан кейін биелер көктемде құлындады. Құлындағаннан кейін құлындар жүруге жараған кезде, мысалы жолға, ұзақ жолға жарайтын кезде, сол кезде көшіп бардық деп, жаздың ортасына қарай ма көшіп барады. Сонда ерте көшіп бармайды. Мүмкін, жаздың ортасына жете бере, енді маусымға қарай ма сол кезде көшіп барады екен. Сонда байыс көп күткен дейді. Қашан келеді деп бағана Мақтапбай ол кезде 13 жастағы қыз екен. 13 жастағы қызды алып шығып сөйтіп неме қылады екен. Енді онда Байсек деген екі не бар. Байыс деген жер бар ғой. Байыс тар жазған жатқан. Енді ол жерде байыс бар дейсің ме? Байыс бар ғой.
естегенде тарихқа сүйенсек. Тоқтанын ішінде байыс деген жер бар дейсіз ба? Тоқтанның ар жағында, Сарбөтектің ар жағында, Сарбөтек застап бар, застаптың ар жағында байсиық деген екі ағайынды кісі ғой, байсиық. Екі үлкен текше тау бар. Енді мүмкін оны да мүмкін неге келеді. Ол байыс деген жердің қалай аталғанын білмейсіздер, бұрыннан аталып келе жатыр. Мүмкін сол байыстың атымен аталған шығар. Сол жаңа байыс дегенде есіме түсіп отыр ғой мен. Иә. Енді оны мен аңыз оқығанда Тоқтар қожа сөзге келіп қыстан шығарыпты дейді. Қайтып барғаннан кейін Мақта апай 13 жас деген дейді. 17 жасқа толған кезінде сол Тоқтар қожаға беріпті дейді. Тоқтар қожадан 2 бала дүниеге келген. 2 баланың біреусі Тоқтар қожамен бірге кеткен. Біреусі Байжігіт, Жанжігіт деген. Иә, Жанжігіт Тоқтар қожамен бірге кеткен. Байжігіт қалған. Байжігітті әлгі оны байыс баққан, байыстың 5 байыстың біреусі атылып кеткен. Иә, қыздың баласын балам демеген, пәндем демеймін деп. Иә. Содан қойған екен. Сол байыстың жаңағы 5 байыс, 6-шы Тоқтар қожа болып, жаңағы 6 байыс болады. Сол байыстан Байжігіт болады. Иә. Байжігіттен жаңағы айттым ғой, жұмық, тоғас, мәмбет болады. Иә. Былай деңіз. Ақтанберді деген ең үлкен несен тікен Ақтанберді деген ауылы қырылып қалып, соны Өмір Батырды жібереді екен, мәмбеттің баласы. Барып оны Ақтанбердінің ауылын барып көріп көш деп. Сонда барғанда түгел қырып кеткен. Іштеңіз жоқ. Бір уақытта жан-жағына қараса Өмір Батыр қазан төңкеріліп жатыр екен дейді. Қазан аман екен ғой, оңшаламыз деген екен. Оңшаламыз деп. Қазанды көтеріп қалса, қарнымен жер күйе-күйе. Бір 6-7 жастағы бала еркек бала шыққан. Сонда ағын артына мінгестіріп алып кетсеміз. Ал аға, енді бұл өзіңіз білетін зираттар туралы айтсаңыз, Қызай зираттары, осы маңайда Қызай зираттар бар ма? Естуіңізде енді. Ана жазып алдым ғой. Енді жазып алсам, ол енді сіздің естуіңіз, ол басқа. Өзіңіздің білетіндеріңіз. Менің білетінім ең бастысы, мына жақтың бәрін сен жазып алдың ғой. Менің білетінім мына Жарбұлақ деген жер бар мына көлдің ар жағында. Жарбұлақтың бер жағында жаңа айтып отыр ғой, мен жай жолмен жүрсем, жағалай 4-5 зират бар. Ол зираттарды бағана салынуы немен домалақтап барып салған дедіңіз, балшықта? Оған қыл қосқан дедіңіз бе? Қыл ешкінің жүніменен, жылқының қылын қосады екен. Ешкінің жүнімен жылқының қылы. Ол қыл қара ма жоқ, ақ па? Қайсы? Қылдың реңі қандай болады екен? Ол әртүрлі, сары да болып кезігеді, кезігеді, ақ болып та кезігеді. Ала жылқының несінде ағы да болады ғой. Ол тек бәлен ақ болу керектігін немене жоқ дейсіз ғой, неше түрлі. О жерде қанша қабір бар? 4-5 зират бар. 4-5 зират бар, Содан кейін анау бер жағындағы Шағырайдың зираты. Шағырайдың зираты мына Жалаңаш көлдің мына жағында. Мына осы мына Дұржаға баратын трасс бар ғой. Трастың астында үй тұр, мына білетін. Үй тұр. Мынау соның мына жағында жаман алмалы жерде, жеген жерде күзет дейді. Сол қой бағат, бұл мынаның білмейтін нәрсесі жоқ. Мен де жақсы білем. Сол жердің бұлағы қандай, тұмасы қандай, соны суын ішіп тауысып біткен осы. Тұмадан суақ қойылады болар. Сол жерде тұр дейсіз ғой. Сол жерде тұр. Енді ар жағында, мына жағында не бар ғой, соя салып жүр ғой жақында. Соның мына жағында тағы бір зират бар. Қамыстың шетінде ма? Қамыстың шетінде. Бар дейді. Ана Қызылқайың дейді жүрді. О да тастан қалаған зират қой. Тастан қалаған ба, арасына ішіне бір ағаш өсіп тұр. Жан-жағы таспен қаланған. Сондай ма? Таспен қаланған. Енді Қос келіншектің зираты туралы не айтасыз? Қос келіншектің зираты туралы мен өзім барып көргем жоқ, өтірік айта алмаймын. Бірақ біреу үлкен, біреу кішкене, 2 зират дейді. Ол енді осыдан 8 шақырым жерде дедіңіз, негізі жай түскен емес. Ол жерде бүлдіргенде шықпайды, ештеңе де шықпайды. Шықпайтын жер. Ол жер жаңағы
бұрын бер жағында егістік егін салған екен. Иә. Ертелерде. Егін салған, иә. Егін салған екен. Ана Шақаман Қоныспай деген бұлақтар бар, су ағатын жерлер бар. Иә. Сол суларменен суғарып, азын-аулақ егін салып, елдер күнін көрген екен. Иә. Жеке-жеке. Иә. Ар жағын Қаратұма дейді. Қаратұма деген жерден су ағады, тұма үлкен, тұма мынау біледі міне. Иә. Қалелдің отырған бер жағында Қаратұманы білесің ғой? Иә. Башпай менек ортада. Иә. Сол жерде су екен. Ал енді оның ар жағында жаңағы зираттың маңайында олағы бүлдірген теріп не теріп бар дейді. Ол ешқандай оған шындыққа жаныспайды. Иә. Бүлдірген тұрмас ештеңе де шықпайды. Иә. Ақтықпенен жаңағы жусан, нежен, оның басқа шыққан шөпті сол жерден көрген жоқ мен. Аха. Сондықтан олағы мына несін бағана кім айтып отыр ғой ана? Бірінші барған үйде. Иә. Сол кісінікі жанасады. Суға кетіп өлген деген. Кетіп өлген. Суға кетіп өлген әйел болуы мүмкін дейсіз ғой. Енді ол Қызай зират деген қалай түсініктеме бере аласыз? Қызай зират дегенге мен оған қосылмаймын. Ол Қызай зират емес. Қызай зират емес, е? Мүмкін аналар Қызайдың қызы болып нетіп қалуы мүмкін. Сол рудың қызы болуы мүмкін, е? Сол рудың қызы болуы ғана мүмкін. А былай жоқ. Қызай ананың зират дегенді мен осы мына тоқта барлық дейді, мына Алакөлдің неге дейін, достыққа дейін мен бармаған жерім жоқ. Иә. Мына жағында таудың ішіне неше түрлі жерге бардым мен. Иә. Неше түрлі машиналар айдадым. Иә. Бардым, көрдім. Бірақ Қызай ананың зират дегенді мен естіген жоқ. Осы өңірден естіген жоқсыз? Естіген жоқ. Қызай ананың зираты басқа жақта. Рахмет. Көп рахмет. Өзіңіз таныстырып жесеңіз? Дидархан Қамбарұлы. Дидархан Қамбарұлы. Руыңыз? Руым Қызай Тоқпамбет. Төрт Қызайдың қайсысы боласыз? Меңіз. Меңізден тарқайсыз. Бұл Көктұма ауылына келіп қоныстанғаныңызға қанша жыл болды? 13 жыл. 13 жыл болды. Осында келіп қоныстанғаныңызға. Енді мына нәрсені білейік. Өзіңіз қыстап шығатын бағана Тоқты тауының ішіндегі жерді айттыңыз ғой, ол жер аттары қалай? Сол туралы бір айта кетіңізші, қысқаша. Міне енді мына Көктұмадан басталады ғой, мысалы енді. Иә. Былай қарай шығысқа қарай кетеді. Иә. Шығысқа қарай. Шығысқа қарай кетеді осы дейді. Сол мына таудың, Алатаудың бөктерінің бәрі жаңағы. Иә. Күзеулік болады, көктеулік болады. Иә. Жаңа өзіміз бардық қой анау Ырғайты деген өзен. Иә. Содан басталады ғой. Енді Ырғайтының ар жағы күншығыс жағындағы тау Қарынбай жолы. Қарынбай жолы. Қыстау содан басталады, қыстаулықтың жері. Бағана Ырғайты өзенінен ары қарай қар аз екенін көрдік. Қар жоқ екенін де көрдік, е? Қар көп түспейді жоқ. Қар жаумайды. Қысы қолайлы, қысы жылы болады. Содан ары қарай жүргеннен кейін тағы бір өзен кездесті ғой, Теректі деген. Иә. Сол Теректі мен де шығуға болады. Иә. Енді одан артта жаңа Қызай атамыздың зиратына бардық. Иә. Шағырай. Ол жерде Шағырай. Иә. Бұл жерде Қызылқайың дейді. Иә. Қызылқайыңнан ары қарай Тоқта. Тоқта, иә. Тоқта. Иә. Тоқта тауы. Сол Тоқта тауынан тағы да батысқа қарай кетеді. Иә. Қыстаулыққа шығады ары қарай. Жол бар дейсіз, осы жақта тағы да жол бар. Сол арқылы шығады Қыстаулыққа. Тоқтадан басталады. Ең бірінші Ақши дейді. Шыққан жерде Қыстаулықта. Иә. Ақши дейді, одан кейін Игілік дейді, Ақша-Үңкей дейді, Жолымбет дейді, Байыс дейді, ең ар жағы Байыс деген үлкен сары жазық бар. Байыс деген сары жазық. Сары қопа шөп болады. Жастан жағынбасын тимей. Сол міне сол қыстауда бұрындан енді осы жері кісілеріне баяғыдан сол мал бағып. Байыстың қасында тағы бір жер бар дедіңіз ғой? Баймет дедіңіз бе, неме? Жолымбет. Жолымбет, е? Жолымбет, е. Бер жағында Игілік деген жер бар. Енді соның мысалы аузынан соның басына дейін қанша шақырымдай шығар? Енді анау жаңа Тоқта тауынан бөлгеннен кейін бұл қайда өрлей береді. Иә. 3-4 километрден кейін сүртке шығады бұл. Сүртке шығады, иә. Сүртке шығады да кеңей бастайды ғой. Кеңей бастайды. Иә. Сай-салаға бөлінеді, жаңа Ақша-Үңкейге бөлініп кетеді, жағы ортасы Қоңыр дейді. Иә. Өлеңді дейді, үлкен өзендер бар. Иә. Қызылқайнар дейді. Иә. Сол үлкен өзен екіге бөліп тұр. Ар жағы
сары жазықта Иә. жағын ақша күнге дейді да, Иә. мына жағы ақши, Иә. сарбөктер сол болып кетеді, сарбөктер болып кетеді ар жағы. Енді соның ағар қарай кеткенде мына Арқангерген. Арқангергеннің тұсында жаңағы жолым кетті. Жолым бе соның тұсында? Байысшы. Байыс одан бері. Одан бері. Жолым кеткен бері. Одан бері тек Қаратау бар, кішірек. Бұл жерде игілік дейді. Игілік дейді. Игілік дейді. Енді қанша километрдей шығады сол бастан бастағанда? Ауыздан кіргеннен бастап. Қатты ұзақ емес енді ол. 4-5 километр болады сол. 4-5 километр, бағана сол Сайсалана Байыске дейін. Ең жоғары Байыс болды ма, жоқ? Байыс. Арқангерген болды ма? Арқангергеннің асты жолым бет ең ар жағында. Байыс содан кейін. Екеуі қатар тұр. Жолым Байыс. Енді бұлай ені қаншалықты жер? Бағана Сайсалаңызды қосып есептейік. Жалпы өзі қыстайтын жердің ені қанша километрдей жер деп айтуға болады? Енді оны бұлай нақтылап енді оны көрген. Мөлшермен енді мөлшермен, иә. Мөлшермен ода сол 1 километр жер болады шығар. Бұлай. 1 километріңіз аз ғой? Иә. Ол бір сайдың іші болады. Иә. Сайдың іші. Одан кейін мына жағы Бақай болып кетеді. Байтыма болып кетеді. Байтыма Бақай дейді. Иә. Иә, оның бәрі қосылады да, одан Сарыерге өтіп кетеді жаңағы ана. Кеше ана кісі айтты ғой бір. Иә. Енді ол бұлай жайлаулыққа жалғасып кетеді, ол өзі жалғасып жатқан бұтқыл сай болады бәрі. Енді бағанада бір айтып кеттік жол сапарымызда Шағырай бабаны басталған кезде. Немене дедік? Бір 60-70 мыңдай қой сияды дедік сол жерге. Кезінде сондай қыстаған екен 60-70 мың қой дедік. Осы Көкмадағы тұрғылықты кісілердің айтуында сондай бұрын Көкмада 90 атар қой болған екен. Иә. Мен жаңағыда айттым ғой, ортақ есеп 60 бостан есептегенде 90 атар есепте. Иә, 50 мың бас болады. 50 мың бас болады. Басқа ауылдардан келеді дедіңіз. Көкмада емес, Көкмадан басқа тағы 2 сапқоз болған екен. Иә. 3 бұзақ сапқоз ана жақта. Онда бір 100 мыңнан да асуы мүмкін екен, иә? Сондай қой. Бұл тек қана қой мен айтып отырған. Иә. Қырғара қосылған жоқ болған, сиыр қоның сыртында. Иә. Сондай мал қыстап шығады екен бұрын. Енді 100 мыңдай қой болса, болмағанда бір 20 мың, 30 мың сиыр бар шығар. Болу керек қой. Иә. 30-40 мың жылқы болу керек мысалы. Енді қойды көбірек айтуға болады енді әрине. Енді осы жерде үлкендерден естігеніміз ғой енді біз. Иә. Енді мына нәрсеге келейік. Қоскеншектің зираты туралы қандай түсінігіңіз бар? Енді Қоскеншектің зираты осы жергілікті кісілердің айтуында сол Қызайдың 2 қызы дейді. Иә. Деректерде. Қызайдың 2 қызы. Негізі ру Қызай деген сөз ғой. Ру Қызай екен айту. Иә. Қызайдан шыққан 2 қыз дейді. Иә. Біреу әкекелі сіңіл дейді, біреулер бір деректе. Енді бір деректе екеуі 2 басқа дейді. Иә. Бірақ бірге қайтыс болған дейді. Ар жағында өздерің өтіп тұр ғой, келе жатқанда Жаманты деген өзен бар. Иә, ол 3-4 километр ары дедік па? Сол өзенге түсіп қайтыс болған дейді. Ағып өлген дейді, суға ағып өлген. Ол енді жаңағы зиратты көрдіңдер ғой? Зиратқа қарағанда ол тегін жай біреу емес. Иә. Көрдің ғой? Ана маңайында тас жоқ. Иә. Анандай зират тұрғызу деген енді ол жайдан жай біреуге тұрғызылмайды ғой. Иә. Қасында кішкене зираттарды көрдіңдер. Иә. Енді ол меніңше енді бір сондай кішкене тұлғалы, елге танылмалы кісілер болуы мүмкін. Иә. Деп ойлаймын енді оны көп неткем жоқ енді үлкен кісілердің айтуы бойынша айтамыз. Иә. Енді өзі сол белгілі болып тұр, өйткені 2,5 метрден артық үлкені сондай биік болып тұр мысалы. Енді ол неше жыл өссе де құлап тұрған. Ол қанша биік болды бұрын мүмкін. Сосын бұл зираттың басқаша зираттарға қарағанда басқа зираттың бәрі жер болып кеткен баяғыда. Бұл зират жер болған жоқ әлі күнге дейін тұр. Уақытын алсақ енді уақыты біраз жылдық екені белгілі болып тұр өзі. Жақын жылдың туындысы емес. Солай түсініктеңіз. Неменені? Осы маңайда басқа тағы да Қызай зираттары, болмаса Қызай тауы деген сияқты бір Қызайға қатысты бір зират аттары ма, сол сияқты бір өзен аттары ма, сондайларды естіген жоқсыз ба? Енді осы маңайда тұрғанда 10 қанша жыл болды дейсің? Оны білмедім. Ол біз енді оны сұрайтындай үлкен кісілер көп болған жоқ қой, бұрын сұхбат құратындай да болмадық. Иә. Енді елдің арасында тарап жүрген аңызда айтылатын ондай көп естігем жоқ енді. Иә.
Кыз аятымен башталатын ондай бір басқа нәрсе жоқ дейсіз ғой. Бірақ енді осы жерде зират көп дейді. Көптердің бәрі Қызайдың зираты деп осы жерде айтып отыр. Иә. Қызай көп мекендеген жер. Бағана күзеулік деген жақтарда да 5-6 таны әрбір жерде сондай зираттар бар екен енді. Ұзақтан болса да көш алып қалды. Көп сол. 5-тен, 6-тан, 10-нан жаңағы Шағырбайымыздың зираты көлемді болып жатыр ғой. Сол сияқты зираттар да бар ма? Тоқтамның аузында да бар. Екі босағасында. Оң жағында, сол жағында. Көлемді үлкен былай 10-15 метрден болса сондай бағана. Төбешік сияқты болып жатқан зираттар бар. Ол енді кәдімгі балшықтан домалақтап қаланған кірпіштер. 4 бұрышты кірпішпен қалағаны бар. Иә. Сосын олар жер болып кеткен. Мына арғы бетте бір зират бар дедік қой, бағана балшықтан тұрғызған зират. Иә, бар. Бір 10 шақты бар дедің ба? 10 шақты болу керек, ол өйткені ол бұрын көп болған дейді. Иә. Кейін мына көлдің үлкейіне байланысты көп кетіп қалыпты көлге. Көлдің астына кетті, көл көтерілгеннен кейін. Айтуына қарағанда. Оны енді қалай салынуы қалай енді? Біз өзіміз бір 5-6 ауын көрдік. Нақ көзімізбен. 3 метр, 3,5 метр биіктіктегіні көрдік. Сондай биіктікте. Ол енді бана киіз үй формасында салынған ба? Киіз үй формасында салынған, содан кейін есік терезесінің үстінен чи. Кәдімгі чиді буып, соны қойған. Есік терезесінің үстіне? Иә. Чилар соғалып тұр. Немене? Салынғанда топырақтан қалай тамғып соққан ба, жоқ қандай қып істеген? Жасаған оны, кірпіш. Кірпіш қып. 4 бұрыш кірпіш бәрі кәдімгідей? 4 бұрыш. Енді тағы бір зиратты көрдік, Райсағалар келген кезде, Жақын Жұмсаға келген кезде көрдік бар. Ол зират енді аналардан келгендер ескілеу. Иә. Жер болып кеткен. Иә. О да бағанағыдай 4 бұрыш кірпішпен ба? Оның енді кірпішін біле алмадық. Иә. Жер болып кеткен екен. Жер болып кеткен, е? Мұжылып, топырақ қабырға болып қалған кішкене. Бірақ енді көлем үлкен оның да. Көлем үлкен. Иә. Бірақ ана зираттардан көнелеу зират ол ескі. Иә. Енді сол жерде кірпіш емес мынандай топырақты домалақтап барып салған зират болған жоқ па? Жоқ, ондай көрмедік. Бәрі сол 4 бұрыш кірпіш, е? 4 бұрыш кірпіш. Енді қамыстың арасында да болды, оған бара алмадық, 1-2 зират көрінді. Иә. Бар ол. Ол енді мына Алакөлдің ар жағында бола ма? Ар жағында, иә. Алакөлдің ар жағында, е? Ар жағында Жалаңашкөл мен Алакөлдің ортасында өткел бар. Иә. Шайтан көпір деп атайды ел. Иә. Сол көпірмен өтіп барады оған. Барасан, Барлық Арасан дейді ғой мына жақта. Иә. Сол Барлық Арасанның ая жағында. Барлық Арасан ая жағында? Көл жағында. Дұрыс. Енді Қызай анамыздың жатқан жері Қызай тауының етегінде десе Барлық Арасан Қызай тауы деп Райса ағамыз айтып жүр енді. Егер барлық тау Қызай тауы болса, оның етегіндегі деп о жақтан іздестіру керек қой енді. Ол екеуінің, мына екеуінің арасы қанша шақырым енді? Қоскеншек пен сол Барлық тауындағы бағанағы зираттың арасының екеуінің арасы қанша километр деп айтуға болады? Қоскеншегіміз енді міне тұр. Міне тұр, иә. Анау енді бір 35 сондай шақырым болады шығар, 35 шақырым болады. 35? Иә, 35-40 сондай болады. Өйткені Дұржыба 80 ғой. Иә. Анау Дұржыбамен екі ортада тұр. Жартысында, иә? Жартысында тұр. 40 шамасында дейсіз? 40 сондай болады, 40-45 шақырым. Енді ана екеуінің ортасынан Шайтан көпірден өту керек. Иә. Зидатқа онда бір 50-60 сондай болады. Ана трассадан Шайтан көпірден өтіп айланып барасың. Ол 10 шақырымдай де. Көктеман тұсына таяқ болады. Айланып келеді. Онда 50 шақырым дейші бұлай, е? 50-60 шақырым болады. Жарайды. Рахмет онда. Көп. Сендерге де рахмет. Аман сау болыңдар. Қызай ұрпақтары. Біз енді бүгінгі сапарымыз туралы қорытындымызды айтқымыз келеді. Мынау Алакөл өңіріне келдік. Анау бас жағы Жалаңашкөлге дейін барып қайттық. Осы жерде Қызай анамыздың зираты деп екінші бір аталған Райысқа жағамыздың айтып жүрген зираты Қоскеншекке де бардық. Бәрін көрдік. Енді осылардың не ой түйдік сол туралы бөліскіміз келеді. Ал Бәке, Бағдат. Ассалаумағалейкум, енді барша Қызай ұрпағы. Біз енді өз әлімізше осындай бір зерттеу жасап жүрміз. Біз енді осы жерге келгенде мына Қоскеншектің зираты деген зиратқа келдік. Қарларды бұзып жарып қасына келгеніміздегі біздің енді менің өзімнің көзіме біраз
ерекше көрінгені бұл қабір өте ертеде болған қабір екендігін, зират екендігіне біраз бірден бір белгілі болып тұр. Екіншіден өнінген бұл қабірда қалау барысындағы бағанағы тастар. Бұл тастар бір-ақ жерден әкелінбеген тастар. Бір жерден арнаулы әкеліп астына тағанға қойған болуы мүмкін. Оның үстіне бұл зиратты қалағанда анау балшық қып шыламай, ана тасты қойып, соны топырақпенен таптап отырып қалаған сияқты да. Сөйтіп жалпы дөп-дөңгелек қылып қарап, соң біраз сәл өрлегеннен кейін айналадағы тастарды. Оның ішінде қарасаң, мысалы, биік таудан құлақ келген тастар да бар. Бағана бұлар тастарды қарасаң, ол тастар деген өте нығыз дүние ғой. Нығыз дүние, оның бағана таудан құлағаннан кейін ол ұрылады ғой. Ұрылып, ода әртүрлі сызаттар түседі. Сызатталған сондайлар тұрды да, сондай тастар тұр. Ол демек таудың басынан құлап келген. Екінші бір түрдегі тастар бағана қалғы өзеннің тастары тұр. Малта тастар тұр. Ол енді ар жағындағы өзен, мына жағындағы неден мүмкін онды соны теріп әкеп қойғандығы да көрініп тұр да. Ол енді қарар көзге бір қараған адамға ол сондай белгіні беріп тұр. Енді оны мысалы мен өзім сондай бір таулы, дәл сондай бір осындай бір таудың бөктерінде мал бағып өскен адам, таудан құлақ келген тастың менен де көп ойнадық, малта тастар менен де көп ойнап, сөйтіп жүрген мен көзіме ол тастар үйір. Егер ана қабірдің басында келіп, мәнісінде мына тас қай маңда десе, сол қабірдің айналасындағы бағана тастардың мына жерде мына тастар бар, мына жерде мына тастар бар деп мен айтадым. Мен мүмкін сондай, неге өзім көзім жетіп тұр деп мен өзім ойлаймын. Енді арғартайында сен өзің енді бәке төбеде қойылғаннан немне айтамыз? Мысалы, кейбір көптеген зираттарды барып көріп қайтық. Таудың етегіне қойылғандар кезіктесті. Бірақ бұл бір төбешікке қойылған ғой. Төбешікке қойылған кезде менде мынандай бір идея бар. Мен өз басым көршілерім. Мен осы міне 40-қа келгелі бері қартай менің айналамда моңғолдармен көршілес болдық. Моңғолдармен көршілес болдық. Сол кезде мына сол моңғолдар енді қалмақтар дейміз ғой. Қалмақтар өлсе, кәріс өлсе де, жас өлсе де, ер әйел солардың несіне қарай отырып, мына төбе-төбелерге апарады. Кейбір 20 жасты қыршынынан қиылып кетсе, бір әдемі шошақтарға апарып, одан бағана еңбек сіңген ардагерлер болса, биік-биік шошақтарға апарып қояды да, бұл былай етекке тартпайды бұлар. Төбеге тартып қойып жатады. Енді мен осы тұрғысына қарасам да мүмкін бұл сондай бір төбеге тартқанына қарағанымда қарасам, ол тағы да бұл біздің қазаққа тән емес сияқты сезінеді. Өйткені ол өзі төбеде ғана тұр. Төбеде, ар жағына да бұла айланып өтесің. Соған қарап, бұл біздің қазаққа тән емес пе екен деген өз көз қарасым ғой білем. Сондайда бір болжамым бар идеямда. Енді бұл таспен қаланған зиратты көрдік, көзімізден кешірдік. Бұл зират негізі домалақтанып қойылған. Мына топырақ зираттарды салып жүрміз YouTube-ға кигіз үй формасындағы. Негізі сол сияқты деп айтуға да болатын шығар, шошайтып салынған негізі. Асты домалақ, төбесі шошайып, кірпіштерден бара тастардан тұрғызған. Енді бұнда үлкен зираттың шамасы бір 2,5 метрден асыңқырап қалады екен. Енді кіші зират 2 метрдің биіктігінде екен. Енді 2 зиратты көрдік қой. Мәселе, бұл енді ұзақ уақыт өтті, бәлкім бұл одан да биік болған болу керек. 4 метр ма, 5 метрдей сондай биік болған болу мүмкін. Енді өйткені егіліп жан-жағына түсіп, бағанағы жан-жағы өзі бағанағы бір ғана жерінде өзі қаланған екені көрініп тұр да, қалған басқа жерлерінде қаланған туралы аса бір көрінбейді. 1 метр, 1,5 метрде қалап бар. Егіліп түскен тастың белгілі болып тұр тас екен. Содан биік екенін көруге болатын шығар. Бірақ енді біз кестірген тас зираттарды көбінде 4 бұрышты қып, ана кісі жатқан жерді, мысалы өзі топырақпен төбесі жабылған болса, көбінде 4 бұрышты қып зираттарды көп кездестірдік біз осы сапарымызда, кірпіштен 4 бұрышты, былай қарай 2 метр, былай қарай 2 метр. Сонан кейін кейбіреуінің төбелерінде 4 бұрышында 4 құлақ жасап қойған, сондайларды көрдік. Соған қарағанда бұл сәл басқаша болып тұр. Бір. Екінші, бір нәрсе бағанағы мен енді біз оның алдында Шағырайдың зиратына бардық. Шағырайдың зиратына барған кезде біз сол кезде сол жерде мал баққан кісілер тұрып айтты. Біз қойларды әкеп осы жерге төлдетеміз деді. Осы жерге келіп біраз қонамыз деді. Немене үшін бұл зираттың астына таман келесіңдер деген кезде ол кісілер айтады.
бұл жерге қасқыр жоламайды дейді. Иә. Мына зираттың қасиеті дейді, сол жердегі зираттардың қасиеті. Қасқыр жоламайды бүйтіп ит құс келмейтіндік себепті малды негізі осы жерге қоямыз. Енді басқа жердегілерден ойбай қасқыр шауып кетті, бәлем мал қырып кетті деген кезде біздікі ондай емес деді. Енді сол себептен де бағана мен сол жерде мал бағып жүрген кісіден сұрадым. Ол біздің қасымызда болды. Сол кісіден сұрадым, мен де осы жерде сондай бір немене бар ма? Малды осы жақын маңайға әкеліп бақпайсыздар ма сол төбеге жақын жерге? Ит құс бірдеме келіп қырып кететін жағдай болмады ма десем, ол кісі тұрып айтты, ар жағындағы сай ғана, жақын ғана өзі. Сол сайдың ішіне сол жерге малды мен 5 жыл сол жерде бақтым деді. Жанында ғана. Енді қора тұр ғой. Иә. Сонда айтады, қасқыр шауып тұрды дейді. Соны қарасам, бұл зираттың бағанағы арғы зираттарға қарағанда оншақты бір қасиеті жоқ сияқты ма, киесі жоқ сияқты ма, сол сияқты бір нәрсе сияқты. Енді көбінде енді бізде қазақ даласында зираттарды айтып жатады ғой, бәленбай киесі бар, түгенбай киесі бар деп, барып осы күнге дейін емші бұрын өтіп кеткен емшілер болса барып соның басына жатып, бүйтіп сиынып, еміс сұрап, емделіп жатқандар бар мысалы. Кейбіреулер ұрпақ сұрап барып ұрпақты болып жатқандар шығады мысалы. Ондайлар. Сондай бір қасиеттер болу керек еді, бірақ ондай қасиеті жоқ сияқты сезінді. Енді кісіден де сұрадық, солай білгеніміз сол болды деп ойлаймын енді. Сондықтан да бұл зират енді тас зират, бұл ерте дәуірге де жатқызуға болатын шығар, кейінгі дәуірге де жатқызуға болатын шығар, өйткені тас көп бұл жерде. Ар жағы тауға тақалып жатыр, қалай болмасын таспен қалай болса да салуға болады. Бірақ былай домалақтап бағана шошайтып салумен 4-5 салудың ортасында парық бар. Бұл не үшін шошайтып салды деген нәрсеге тоқталу керек, және соны зерттеу керек сияқты. Ертеңгі күні мысалы сол туралы тағы да зерттеулер болса, солай қарай ойысу керек сияқты. Бұл не үшін домалақ, не үшін шошақ, не үшін бағанада 4 бұрышты болмаған, көлем жер болмаған деген сияқты нәрсеге келу керек сияқты. Содан кейін Қоскеншек туралы кісілерден сұрап білдік. Ауыл ақсақалдары, содан сырттан келді деген ақсақалдардың бәрінен сұраған кезіміздегі енді айтылған сөз. Бұл енді бір рудың қыздары деп айтты. Енді біреулер дос қыздар екен деп айтты мысалы. Жалпы негізі екеуі бір сарын, бір дос, болмаса бір апекелі сіңілді, болмаса бір достар сияқты, бірге күндіз түні бірге жүретін адамдар сияқты жанрда айтты. Бағанағы өзі аңыздың жанры солай, барлық кісілерден естігендеріміз. Енді соған қарағанда бұл енді Қызай анамыздың зираты болмауы мүмкін деп ойладық енді. Өйткені сондай бір қыздар Қызай руынан бола ма, жоқ басқа ма, басқа бәлкім кезінде жоңғарлар ма екен деді. Жоңғардың патшаларының бір балалары ма, кім біледі енді, қандарының, сол кездегі жоңғар хандықтың қандарының бір тұқымдары ма, сондай да болуы мүмкін енді. Оны бәлендей деп айтуға келмейді. Бірақ енді зираттың түріне қарап, былай қарап, бұл беталды зират емес екенін айтуға болатын шығар. Өйткені ол бәлен жылдан бері ол не егіліп жер болып кетпеген, кәдімгідей әдеттегі бір адам емес. Бәлкім сол қандарға байланысы бар, бағанағы билік ақсүйектерге бір тиісті байланысы бар ма, сол сияқты бір байланыстағы нәрсе. Болмаса кәдімгідей үлкен бір байдың балалары ма, сондай бірдеме болу керек. Ол үшін де енді тасты бәлен жерден әкелуге бара 4 шақырым дейді. 4 шақырымда да тас әкелу үшін де үлкен еңбек керек онда. Енді бай адам болса ол үшін қиын емес. Бір 50 атты адам болмаса 100 атты адам барып қоржынға салып әкелсе, ол бір зиратты қалайтын тас келе қалады деген сөз. Сондықтан біздің тағанын тасып әкеп қалаған тек көрер көзге адам белгілі. Сәл өрлігінен кейін оны қаламаған. Әйтеуір айналадағы тасты әкеп қоя салған да белгілі болып тұр. Өйткені неше түрлі тастар. Неше түрлі тас. Ол өйткені тағаны дүзу шығу керек қой. Басы былай бүйтіп кигізіп шошақ қорында болғанда құламайды деп қарайды да тасты қоя берген да. Бұл белгілі болып тұр. Енді басынан аяғына дейін бағана жалпақ тастар болды. Сол сияқты жалпақ тастар болса онда әлемге дейін құламай тұра алмайды, егілмей тұра алмайды. Мүмкін енді ол кезде егілмейді ғой. Ана басында тастардың жалпақтығы не деген тұр? Небір дәу қырлы тастар тұр, қатты. Сонда енді анау астындағы тасты әтейлеп әкелсе де, мына жоғары жағындағы тасты енді шама келгенше сол жақын маңнан тасып әкелген деп айтуға болатын шығар. Енді біз бұдан бұрын ары қарай бардық. Анау Жалаңаш көлдің маңайына бардық. Жалаңаш көлдің маңайында Шағырай бабаның басына бардық. Сол жерден зерттеп қайттық. Енді жолда үлкен боран бар екен. Сол боранға
қалып қалмайық деп біз асығып қайтып, өйткені ол боран соғатын болса жаман жолда қалып қояды екенсің, ар жағынан бер жағынан өту қиын екен. Құтқарушы көліктер келмесе егер адам өліп кетуі де мүмкін екен жағдай. Сондықтан да барарда боран қатты болып тұрды, сонда қорқып әрең барып шамамыз келгенше тартып қайттық. Енді сол Шағырай бабаның зираты туралы қандай бір түсініктеме еге болды? Менің Шағырай бабаның басына барған кезде енді көзіме бір түскен, енді анау жасалуы Ипорымда болды енді, оны осы кездегі жігіттер жасаған шығар деймін, бірақ анау зират көлдің шеті болып тұр. Иә. Мүмкін көл ол кезде ары шығар. Ары көл. Иә. Мүмкін ол көл болмағанда кез шығар мысалы. Сондай бір жер болған болуы мүмкін. Өңі қарасаң ол айналасының бәрі қамыс. Ал енді қарасаңыз біз ата бабамыздан мен енді естуімше бір саздауыт жерге біз тегі қабырстан орнат құрмайды былайша айтқан кезде. Ол енді сыз құлап кетеді. Өйткені біз қабырдың астын қазып бесік қорымдағы жасап сөйтетін, енді ол өте саздауыт жерге ол енді жер бесік деп бесік ретінде ойылып кетуі мүмкіндігі, су шығу мүмкіндіктері күшті. Сондықтан бұл қыраттарда, бөктерде, ақ топырақты сондай бір өте қатты емес жерлерге, құмсыз сондай бір жерлерге не қылады. Енді кім біледі жердің несіне қартай, енді ол қарасаң адамның сол бір түрлі саз жерге апарғаны, өнінген анау көлдің шеті болып қалғаны маған бір түрдегі бұл бір арнаулы бір зират емес екендігі. Мына сезінем. Арнаулы бір зират емес, мүмкін енді көп адамдық шығар енді оны. Енді нарты енді өзің қалай түйіп тұрсың енді. Енді қарасаңыз енді ол жерде мысалы бағана Шағырай бабаның зираты деген енді былай қарай ені 10 метр, ұзыны 15 метр жатыр. Бірақ әрбір жерде төбешік жатқан сияқты сезілді маған. Көрінді. Төбешік көп. Иә. Сонда сол бір 10 метр, 15 метр жерде бәлкім 4-5 адамның зираты жатқан сияқты ма, сонда сияқты. Ар жағында да сондай. Жалғыз кісі емес болу керек. Ар жағында да сондай бір жағдайлар бар да. Енді бұл жер саздауыт жер. Бағана енді ол су келмесе де, қамыс келмесе де, бірақ ол жерде чилар тұр ғой, чи. Чи енді бұрыннан өскен чи болу керек. Чидің арасына қойғанда не үшін ол жерге қойды? Чи деген нәрсе сулы жерге өседі. Иә. Сулы жерге өседі. Ол астында қалай болмасын ылғал бар, саз бар деген сөз. Қалай болмасын. Сонда жерге қойған. Мүмкін бұл Шағырай бабамыздың да зиратына күмәнді көзбен қарап қалдық. Қарап қалдым мен өзі. Өйткені бәлкім енді оның ар жағында анау тастан бір әкөп жасаған жер бар екен. Соғыстан дейді кезінде. Соғыстан Қытаймен Ресей соғысқан кезде тастан бағана әкөптер жасапты. Енді осы нәрседе бұл сол жерде отырған ауыл не үшін бана өлген кісіні анау қырға апарып қоймады? Асфальт жол тұр ғой. Одан қырға қарай барсаң бір шақырым шығар көп болса. Енді асфальт жол енді бертінде түсті ғой. Жоқ қой енді, иә. Бертінде түсті, бірақ сол бір жолдың жүлгесі. Сол жолдың жүлгесінен өрге қарай кетсең енді аралық бір шақырым шығар. Иә, ол жолдың жүлгесі енді ол кезде ат жол болуы мүмкін. Мәселен, әрқандай жолда сондай ат жол, байырғы жібек жол деп сөйтіп осы асфальт жолды қуып жатыр ғой. Енді қарасаң расында сол жерде өтіп жатқан жол, арықта барсаң бір әдемі жерлер тұр, ол жаққа апармай. Қырдауыт жерге апарса, мысалы, қыр жерлерде бағанағы жер саздауыт емес бір. Екінші, бағана тас қасында ғана. Енді ол таспен қалай дөңгелектеп тұрғыза ма, жоқ төрт бұрышты етіп тұрғыза ма, қалай тұрғызады, өз еркінде тұрғыза беруге болады тасты. Енді ол 1,5-2 километр жерден тасты апарып, тасып, анау саздың бойына апарып, зират тұрғызғаны біраз көңілге қонымсыздау тұрады да. Енді бұл бәлкім енді былай ойлауға да болатын шығар бәлкім. Енді бағанағы тастарды тас бағана сазды көлдің шетіне апарып, сол жерде бір қорғаныс алаңын салып, кейін күні соғыста қайтыс болған адамдардың бетін сол таспен жауды ма? Мысалы, соғыс үшін осы мүмкіндікке бағана әкөптер жасапты деді ғой. Мысалы, әкөптерді сол таспен әкөптер жасап алып, содан ананы әкеліп өстіп қойып барып, содан кейін барып қырылған кісілер болса, солардың бетін сөйтіп жасырды ма? Өйткені ол бір тегіс емес. Мына жерде кішкене бір зират тұрса, мына жерде үлкен бағана 4 бұрыш үлкен болып тұр. Ана жерде тағы бір 4 бұрыш үлкенірек болып тұр. Содан кейін әртүрлі әйтеу. Үлкен 4 бұрыш болып тұр. Бір-біріне жалғасып кеткенде тұр өне кейін. Қарасақ. Үйдің керегелері сияқты болып тұр кейбір жерлер. Енді анау қорғаныстың бір демнесі сияқты болып тұр ма? Жоқ, ананы
енді түсінбеймін енді. Ол кейін мысалы бұрын өлген кісілердің басындағы тасты әкеп қорғаныстың алаңын бүйтіп жасаған болуы да мүмкін ба енді. Бірақ білмеймін енді. Бірақ бағанағы жігіттердің айтуына қарағанда ол Шағырай бабаның басына қой әкеп неметеміз, төлдетеміз, сол жерге дейді қойдың құмалақтары жатыр. Енді ол қасиетті дейді, бағана неменелер келмейді дейді. Бәлкім енді мүмкін бір қасиетті адамдар жатқан шығар енді. Ол Шағырай баба сол кісі ма емес па енді білмейміз. Бірақ біз өзіміздің ойымыз қалған күмәнімізді айтып жатырмыз да. Енді толықтай біз емес деп айта алмаймыз. Екеуінде де біз өзіміздің күмәнімізді айтып жатырмыз. Күмән біздің ойымызда түскен күмән. Мына жерде тағы бір қасқыр келмейді деген жерге тағы да бір күмән айтуға болады да мына жерде. Мысалы енді отты қару деп қояды ғой мылтық. Мысалы мылтық дәрісі бар жерге қасқыр мәңгі жоламайды. Көрдіңіз бе? Енді ана жерде атылған оқтың. Ана жерде енді атылған оқтың бірдемелер бар болуы мүмкін да. Кезінде. Сосын енді өлген адамдарды сол жерге қойып білен былай не қыла салған болуы мүмкін, сондықтан қасқыр жоламайтын да шығар. Мүмкін. Енді құрметті жалпы Қызай ұрпақтары, енді біз сапарымызды осылай бүгінгі сапарымызды тамамдадық. Мәселе енді осы кездегі біз ойымызға түйген нәрсемізді айтып жатырмыз. Бірақ бұл біздің өзіндік ойымыз түйіп жатқан. Көрген білгеніміз. Арнаулы зерттеу емес. Санамыздың да жетер, ақылымыздың да жетер жері шағылықты. Сондықтан да бұл өзіміздің айтқан пікіріміз. Қорытындымыз енді. Өз көзқарасымызды қорытындылағандағы. Енді оны дұрыс қабылдау керек. Енді анау-мынау деп бәлкім басқаша сөздерде болуы мүмкін енді. Жалпылай енді біз қалай ойласақ, бізден басқа кісілер қалай ойлайды мысалы. Енді жалпы Қызай ұрпақтары енді өздеріңіз ой саналарыңызды қосып жататын шығарсыздар. Көп рахмет сіздерге арнамызда болғандықтарыңыз үшін. Арнамызға жазылыңыздар, қосылыңыздар, ары қарай тарқатыңыздар.